12 жасқа толған балаларға арналған ақпараттық өнім. Ассаламу алейкум, ардақты әлеумет, ақмада Рауан бағдарламасы. Қайырлытан құрметті көрермен, сіздермен қайта қауышқанымызға қуаныштымыз. Бүгін енді аптаның екінші күні қос бірдей жүргізуші, қошанарларыңызға қазақты эфир, танымдық сюжет, сөйтсі бөлі сұхбат құратын болады, сондықтан біздің арнадан алыстамаймыз, өзге арнаға бет бұрмаймыз дегенімізге еді, таң сәріде Рауанда батқан таң дидарында өздеріңізден жүздескенімізге біз тағы да қуаныштымыз дейді. Жұмыс күндеріңізге бүгінгі күнге сәттілік. Бүгінгі күнде эфирді тізгіндейтін мен, Назира, және менің әріптесім Жалғас. Әрине, енді Назира, енді әдеттегідей, бірінші көрерменнің көңіл күйін білмей, біз өзіміздің көңіл күйімізді білген дұрыс шығар. Енді өзіңізден бастасам. Мен бүгінгі көңіл күйім өте тамаша. Бүгінгі кезекті эфирме жалпы таңертең сергек тұрып, асығып келдім. Өзіңіздің көңіл күйіңіз? Өзім тек көңіл күйім сенікіне келді. Енді сәл пәл құбылмалы дүниелер де бар, бірақ енді әдеттегідей көңілі деп айтсақ та болатын шығар. Енді сіз де өздеріңіздің көңіл күйлеріңіз қалай? Бұл жайлы да айтып отырыңыздар. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Қоңырау шаламын десеңіздер мархабат. Ал енді құрметті көрермендер, бүгін айтып жатамыз. Аптаның екінші күні деп, сейсенбі, ертеңнен сәрсенбінің сәтті күні осындай мерекелі, берекелі, жалпы аман сау оянған күнінің әр күні мерекелі деп айтып жатады ғой, белгілі ақындарымыз да жазушыларымыз. Сондықтан біздің қазақтың әр күнінде мереке, береке, сондықтан да осы күндері бізбен бірге болыңыздар, бізге де өз белсенділіктеріңізді танытыңыздар дейміз келді. Құрметті көрермен, арнадан ауыспаңыздар. Бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз да ерекше болғалы отыр. Жалпы бүгінгі тақырып біздің таза деп айтады ғой, таза жастардың тақырыбы, және бізден сіздерге пайдалы кеңестер өте көп болатыны сөзсіз. Тек қана жастар емес, бұл жалпы ата-ананың бір жан қайғысы деп айдалатын шығармыз қазір сонда. Енді бір барша шырылдаған балада еңкейген кәріге дейінгі аралықты алатын кәдімгідей үлкен ауқымды тақырып десек бір артық айтқан болмас. Сан түрлі бала, сан түрлі жастар, дәл осы сөзден ата анадан ұрыс естіген, сабақтарда талай енді қиыншылықтар болған, сессия кезінде мүлдем құлдырап кеткен жастар да бар. Енді айта кетейік, оны бірақ енді сізге де бір қызықты болып отқан болар, бірақ біз оны бір тамаша әсем әнінен кейін айтқанда жөн шығар. Бір көңіліміз көтеріп алып, маужыраған ұйқымызды шайды, таңғы шайымызды балдай етіп, бір содан кейін бір естісек. Ендеше алдарыңызда тамаша әсем ән. Алмағыз тәп-тәтті, алмағыз от болып жаңыңыз деп бір қасыма Назираға да бір қарап қойды осы арайды. Ал енді құрметті көрермендер, бүгін енді аптаның екінші күні, бір әзіл болсын, таң сәріде Назираны көңілін көтеріп қойған, енді бір қыздарға комплимент айтқан бір керемет қой, шын айтқанда. Таң сәріде көңілді оянған қыздың көңіл күйін одан сәрі көтерілетін сөзсіз ғой деймін. Рахмет. Ондай болса, әріптес, бүгінгі тақырып туралы айта кетейік. Бүгінгі біздің алып отырған тақырыбымыз смартфонның пайдасы мен зияны. Аталған тақырып бойынша ой білдіремін десеңіздер, мархабат. Біздің байланыс нөміріміз 45-38-00, қала коды 8-72-62. Хабарласыңыздар, ой білдіріңіздер, біз сіздерді асыға күтетін боламыз. Енді қазір смартфоннан бас тарту күні дейді, бірақ енді бүгінгі күн. Бас тарта салу деген бір оңай нәрсе негізі, бұлай ауызбен айтқан. Ауызбен айтқанға оңай, бірақ оңай кәдімгідей бір бірақ бұл қоғамда дерті болып бара жатыр. Мысалы алыс сапарға шықты, мысалы Тараз қаласынан Алматыға шықтыңыз, болмаса Шымкент қаласына, Қызылорда қаласына бір сапарласып шығып, жолай телефонын сөніп қалсап, міне бастартудың көкесі сондай. Ешкім ондайды, мысалы қазір заманда тура сондай дүниені бір дұшпанына да тілемейтін заман болып кетті шын айтқан кезде. Бірақ енді смартфоннан бас тартып тұрған кезде де дұрыс дейді, бірақ енді қазір заманда көбісі, мысалы мектеп қабырғасының өзінде қазір смартфонсыз сабақ оқудың өзі өте қиын. Өйткені енді бестік бағалардың барлығы күнделік кезекте жазылады, біріншіден. Екіншіден
көп деген электронды кітаптар пайда болды, одан ешқандай алыс айылмайды. Үшіншіден тестілеудің бәрі сайт жүйесінде енгізілді. Мысалы қарап отсақ, бұл қазіргі технологияның өзі күнделікті өмір сүргеніміздің өзін смартфонға әкеліп соғып отыр деп айтасың. Жалпы заманның өзі, қоғамның өзі адам мен смартфонды таза байланыстырып тұр. Бір-біріне жабысып деп айтсақ та болатын шығар енді. Жалпы смартфоннан құтылу адам үшін мүлдем қиын нәрсе секілді. Мысалға сіз жалғыз күнделікті қанша уақытыңызды смартфонда отыруға жұмсайсыз? Иә, 24 сағаттың 25 сағатын смартфонға жұмсаймыз. Енді айсын, бірақ енді мысалы енді 1 сағат смартфонға 1 сағат салауатты өмір салтына ғой енді. Алмастырып. Аха, былай кезек-кезек. Аха, бірақ енді қазір біздің Рауан бағдарламасын жүргізген кезде, мысалы оны смартфонды қолданбаудың өзі мүлдем қиын. Мысалы енді түрлі тақырыптар табу керек, екінші жағынан қонақтар іздеу керек дегендей, оның барлығы енді көрермендер экранның алдында отырғаннан кейін оны көп жағдайда біле бермейді, бірақ енді бізде бүгін жоспарымызды толық ашып айтсақ та болатын шығар. Бүкіл біздің жұмысымыздың көбі смартфонға тікелей байланысты. Назира екеуміздің жалпы жұмыс уақытынан тыс уақытта да осы романға дайындалу үшін смартфон арқылы. Енді осындай түсте енді жамандай бермей жақсы жағында айтуға дұрыс шығар деп ойлаймын. Бірақ енді бәрібір де смартфонның пайдасынан зияны әрқашан алдыда жүреді ғой. Ал енді мен сізге бір жаңалық айтайын. Мысалы енді осы ұялы телефон, смартфон шығарылған қазір әлемде бесікке кірген мемлекетті де айта өткен жөн шығар деп ойлаймын. Бірінші орында елдің барлығы білер, бірінші орында ақш мемлекеті екен, Америка құрама штаты. Енді қазақстанда айфон, Apple мысалы компаниясы бұл әлемде теңдессіз, жалғыз өзі әлемде ең ірі 5 бірдей ұялы телефонның табысында болады деген ақпар да бар. Ал екінші орында бұл Жапония мемлекеті, үшінші орында Оңтүстік Корея, төртінші орында Ұлыбритания мемлекеті, бесінші орында Канада кіреді екен. Міне осы 5 мемлекет қазір енді бұл 5 мемлекет, басқа мемлекеттер бас тарту күні болса, бұл 5 мемлекет қайта керісінше сауда саттықтың бір дамыған түрін жасап жатыр деп айтсақ та болатын шығар. Дұрыс айтасыз. Жалпы смартфонда отыру адамның денсаулығына да зиян екенін білген бе едіңіз? Осы уақытқа дейін смартфонды пайдалану кезінде адам көз жанарынан да біраз сәл ауытқушылықтар пайда болады. Адамның смартфонды пайдалануы тіпті кей жағдайларда адамға аллергия береді деген. Қызық деректер. Мысалы, көзге көп адам байқай бермеген, көзге артық еттер өсе бастайды екен негізінде. Үшіншіден енді көздің қарашығы кішірейе бастайды дейді. Осындай бір зиянды тұстары бар енді. Сондықтан да ең басты көз, құлақ, қолдарымыз аман болсын дейміз еді. Әрдайым, өйткені әрбір үшіншіден бұл смартфоннан мысалы адамға зиянды ультралық толқындар шығады екен. Бұл өте қауіпті. Хабарласқан уақытта телефонды құлағыңа тақа. Әсіресе енді оны мысалы қуаттаған кезде, болмаса басқа да дүниелер кезінде оны мүлдем қолдануға болмайды дейді. Иә, адам өміріндегі смартфонның алатын орны жайлы бәріміз білеміз. Өмірде заманауи технология жемісі, яғни қарапайым ұялы телефон, смартфондарсыз, планшеттерсіз өмір сүру мүмкін емес. Қалт ете қалатын болса, уақытымыз сәл қалатын болса, телефон шұқылай бастаймыз. Уақытымыздың көбі виртуалды әлемде өткіземіз. Сөйтіп адамдармен болатын коммуникациядан құр қаламыз. Бұның өзі үлкен бір дертке айналған сөзсіз. Әлбетте енді бұл заманда мысалы енді жетілдірген технологиясы елестету мүмкін емес. Қоғамның қай саласында болсын, мысалы бір ақпаратты суретке түсіріп, оны өз пайдамызға жаратуға болады, бірақ ойлап қарасақ, онда бір өзіне зиянды тұстары бар екен. Енді жалпы смартфонды көп отыру, телефонды тек көңілді көтеру үшін ғана қолдану баста мақсат емес дейді. Кез келген адам мысалы енді адамның көңіл күйі туралы енді көз алдымызға кейде қатты көтеріліп кетеді, кейде бір қалыпты қалып қалады дегендей. Сондықтан да осы кез келген адам мысалы ұялы телефонсыз ақ көңіл көтеруге болатынын да білу керек деп ойлаймын. Бұл ұялы телефон тек қана жұмыс барысында қолдану қажет деп айтқым келеді. Бірақ сонда да телефонмен адам тығыз байланысты,
өзің жаныңдағы бір досым болып кетеді ғой, түнде телефонсыз ұйықтай алмайсың, телефонда жаңағы бір досың секілді болып кетеді қасыңда жүрген, сенің бір дене мүшең секілді болып кетеді. Бәрі сода ғой, мысалы енді ішінде енді өзіне жасынып күнделікті ашасың, күнде өзіңе керекті дүниелерді айтасың. Көргің келетін YouTube-тан, көргің келетіндерді жазасың, Google-дан айтпай-ақ қояйық дегенде енді бұның барлығын қарап отырсақ, адамның ішкі сырын сол әлеуметтік желіден қазір іздейтін болып кетті. Смартфонның адамды арқасында қазір адамдар бір-бірінен сырласудан қалды деп жатыр қазір адамдар. Сондықтан да ол ішіндегісін барлығын телефонға айтады. Немесе телефон арқылы өзінің келесі досына айтады. Мысалы енді Робин Гудтың дәуіріне түсіп кетсең, мысалы адам баласы адам іздемейді, қазіргі таңда Алиса деген бір сұрақ қоясың, жауап береді мысалы. Адам сондықтан да ешкіммен сөйлеспейін, ешкіммен мылқау оқып қалмайын деп қамықпайтын заман болып кетті қазір. Өйткені не дейміз, адамның барлық ішкі сыры да, ішкі мұңы да, көз қуанышының барлығы сол ұялы телефонмен, смартфонмен байланысты, тікелей байланысты болып кеткендіктен, дәл осы мысалы бүкіл әлем ұйымдары осы смартфоннан бас тарту күні деп жариялаған болатын. Енді бұл адам баласы бір-бірімен аралассын, бір-бірімен көрсін, бір-бірін сезінсін деген енді. Қайнарға өзің өлең бар ғой. Ей адамдар, тоқтаңдар, қараңдар айналаға, не болып кеткенсіңдер, ниетің пайда ғана. Арашып, ара ұстап, сырласу ойлағана, сыр жұмбақ адамдарға жүргендей айдалада деген секілді өлең жолдары мысалы ішінен қарап отырсақ, осы Қазақстанда смартфонға тәуелді адамдардың бір бет бейнесін болмысын көрсеткендей. Жалпы бүгін смартфоннан бас тарту күні деп айтып жатырмыз ғой, жаңа смартфон жалпы адамның бір досы болып кетті деп айттық, иә. Осы орайда смартфоннан құтылу үшін біршама кішкене лайфхактар айта кетсем, иә. Жалпы смартфонды біз жаңа оятқыш ретінде пайдаланамыз. Таңертеңгісін жұмысы бар, сабағы бар әртүрлі адамдарға смартфон оятқыш есебінде. Сол оятқыштың орнына, телефонды пайдаланудың орнына кәдімгі классикалық будильник, яғни оятқыштарды пайдаланған анағұрлым дұрыс. Одан кейін сағат есебінде пайдаланамыз телефонды. Сәрі болса қалтамызда шығара қалып сағатты көріп жатамыз. Оның орнына классикалық қол сағаттарды таққан жөн болар. Ал енді кей кезде енді мысалы көп адамдар смартфоннан бас тарту күні дегенмен, бірақ енді арнасына қарап қойдың жүрсіз, бірақ енді ғалымдардың көбісі бірінші жолын айтыпты, ол ұялы телефонды сөндіріп тастап, оның қуаттысын айдалаға жасырып кету депті. Сонда ғалымдарымыздың айтып тұрғаны, мысалы енді адам болса ұялы смартфоннан бір күн бойы бас тарту өте бір қиын жұмыс екенін, қазір қиын дүние екенін жеткізіп тұр ғой, осы сөзбен ақ білуге болады. Сондықтан да егер сіз смартфоннан бас тартамын десеңіз, мысалы енді мүлдем қазір таңда енді әлеуметтік желі ұстамайтын, ешқандай антенналар биік көтерілмейтін жерге барып мүлдем сол жерде қолданып көрсеңіз болады. Әрине адамның өзінің өмірі үшін бірінші жағынан смартфоннан бас тартқан, жалпы 5 күн бас тартқан адамның жалпы психологиясы, ойлау қабілеті, жалпы күнделікті өмір сүрудегі әдет ғұрыптың барлығы 100%-ға өзгереді. Өзгереді, иә. Дұрыс айтасыз. Ал енді Назира, енді осы орайда жалпы көрермендерге шақыра кетейік. Бүгін байланыс нөміріміз 45-38-00. Жалпы сіз смартфоннан бас тартып көрдіңіз бе? Қанша күн бас тарта аласыз? Сондай ақ енді Қазақстанда смартфонның балаңызға, жалпы адам баласына келесері жатқан зияны қандай, осы тұстар жайында айта кетемін десеңіздер, байланыс нөміріміз 45-38-00. Ал енді сіздер қоңырау шалам дегенше біз кезекті сюжетке берсек. Мен Инстаграмда бір пост үшін 10 мың доллар қалам, ал жылдық табысым 12 миллион доллар. Өкінішке қарай, бұл Лос-Анджелестік робот Микелаға қатысты ақпарат. Иә, өзі шынайы өмірде жоқ блогердің әлеуметтік желіде 3 миллионға жуық оқырманы бар. Бұл цифрлық дәуірдің жемісі. Hello, my dear friends. Ең әйгілі виртуалды кейіпкерді Брут компаниясы компьютерлік графикамен жасап шыққан. Ол да 7 жылдан бері біз сияқты әлеуметтік желіні белсенді түрде қолданады. Блогерлерден бір мысқал да кем емес. Дегенмен әлі де шынайылық жетіспейді дейді мамандар. Біздің қазақстандық осындай аудиториясы бар блогерлермен салыстырдым статистика жағынан. Комментарий жағы, лайк жағы өте аз.
салыстырмалы түрде айтқанда, себебі адамдар негізі Инстаграмда шынайылықты жақсы көреді, яғни робот-блогерлер оны бере алмайды. Былай жайсызбен айтқан кезде, оқырман санына, яғни пікірлер саны сәйкес келмейді, яғни конверсиясы өте аз. Робот-блогерлерді тек жарнама үшін пайдаланған тиімді деп санаймын. Я Микела сияқтылардың аккаунтындағы жарнама құны мыңдаған доллар. Арасында сән көрсетіліміне барып, белгілі журнал беттеріне суреті жарияланғандар да бар. Мәселен, Нумо Юри есімді блогер Gucci, Versace сынды брендтермен жұмыс істейді. Ал жапониялық Имма кәсіби фотомодель. Капитализм заманы болғаннан кейін табыс әкелген нәрселердің барлығы қазіргі таңда тез трендке айналып кетеді. Тем более компаниялармен жұмыс жасаған оларға өте оңай, виртуальный блогерлермен. Оларда арнайы бір дедлайн, еш нәрсе қойып отырмайды. Барлығын искусственный интеллектке салып, сол жақтан керек мәліметтерді блогер арқылы оңай алуға болады. Цифрлық жұлдыздардың алғашқысы 25 жыл бұрын пайда болған. Бірнеше ән жинағы бар Гориллаз тобы 1998 жылы құрылған. Ал жапониялық Хацуне Микудың концертіне 2009 жылы 25 мың адам жиналған. Виртуалды инфлюенсерлер тәуелсіз және бренд меншігі болып екіге бөлінеді. Біріншісін шығармашыл агенттіктер ойлап табады. Олардың биографиясын сыртқы келбетін көпшіліктің назарын аудартатындай етіп құрастырады. Айта кетейік, цифрлық блогер аудиториясының дені 18-24 жастағы арулар. Көбінесе әйел адамдарға әдемі картинаны жақсы көретін. Олардың контенттерінде жай ғана әдемі киім, әдемі макияж емес, әдемі түр. Олар сонымен қатар шетелге шыққанда әдемі контентті көрсетеді, сол себепті деп ойлаймын. Көбінесе әйел адамдар қызығушылық тудырады. Блогерлерге сторис түсіруге бірнеше секунд жеткілікті. Ал цифрлық инфлюенсердің парақшасында материал жариялау үшін бір топ дизайнер жұмыс істейді. Оған кететін қаражат мөлшері де жыл сайын көбейіп келеді. 2019 жылы компаниялар жасанды интеллект үшін 8 миллиард, 2020 жылы 10 миллиард, 2022 жылы 22 миллиард доллар жұмсаған. Я осындай тамаша Қазақстанда жасанды интеллект дейді. Виртуалды әлем болды. Виртуалды әлем, қазір енді болашақта дәл осындай дүниемен адам баласын алмастыратын осындай роботтар пайда болады деп жатыр, пайда болып та жатыр деп айтсақ та болады шығар Қазақстанда. Әзірге Құдайға шүкір бізге келген жоқ. Келмей ақ қой. Жалпы адамның өзінің екі аяқ, екі қолмен жұмыс жасағаннан асқан не жетсін? Жаңағыны көріп жатырмыз, оның кейбір деректерде енді адам баласынан мысалы шынайы өмірге келсе ол адам баласынан ешқандай өзгешелік болмайды дейді. Бірақ енді сонда да біздің мемлекет мұсылман мемлекет болғандықтан бұған да бір теріс көзқарас қалыптасып жатыр екен. Енді қандай әрекет жасасын, қандай адам жасағысы келсін, бәрібір Құдайдың жасағанын адам мүлдем жасай алмайды деген. Бәрібір ішінде көзбен көрген адам оның адам емес деген лезде айырып қояды деп. Жалпы роботтар туралы айта кеттік қой, роботтың қызметі адамның кәдімгі қызметін алмастыратын дүние ғой. Ондай роботтарды Қазақстанға әкелу осы адамдарды өздерінің жұмыстарынан бір айыру іспетті болатын шығар. Әрине, бәрібір енді адамның жұмысы бұл көзге көрініп тұрады, білініп тұрады. Біріншіден енді айтып жатырмыз ғой, біз енді жаратқанға бағынамыз, олар бізге бағынады дегендей. Сондықтан да олардың біздің ойымыз да, жалпы сөйлеу мәнеріміз де, мысалы енді айтып жатады көбісі, журналистердің орнын алмастырады, болмаса басқа да тіпті болашақта дәрігерлердің өзі роботтар болуы мүмкін деген. Өйткені олар ешқандай бір тұрғыда жұмыс жасайтын болғандықтан олар ешқандай қателеспейді деп. Енді бәрібір енді мен ойлаймын, адамның орны ештеңе мысалы біріншіден журналистікінде ол ұшқыр, ода ғана шектеулі ғана қатапамет болады, шектеулі ғана сөз қоры болады. Ал біз секілді енді оқып, үйрену оларға мүлдем жатқалы. Екіншіден, дәрігердің орын алмастырақ дегенде, енді адамның ішкі ағзасы да құбылмалы ғой ауа райы секілді. Сан түрлі жағдай болып қалуы мүмкін. Енді оның барлығын мысалы енді
кигизе болуп жатат. Мисалы эмне адамдын ишке орлосуна, мисалы бирке орто жасап аткан кезде, мисалы лезде баурунда бир кийинилер болуп калат, кинараттар болуп калат. Сол кезде эмне он мен ойлойм, эмне оны роботтор сонун билип коё алмайт деп. Сондуктан да буну билетин тек гана биздин адам баласы. Сондуктан да адамдын алтын колунда, кош жанары да, Кудай берген тилде эч өмүрдүн соңуна чейин жумуш жасап туратыны сөзсүз. Иә. Жалпы биздин такыр боюнча сизге бир савал коё кетким келди. Жалпы смартфондан сиз кутулуу үчүн кандай сарекет жасайтын эдиңиз? Мисалга, ата-аналар болуп жатат, балдарын смартфондан куткаруу үчүн ар түрлүү үйүрмөлөргө сабактан бош убакытта үйүрмөлөр жаңагы жаттуулар секилди ар түрлүү дүйнөлөргө берип жатат. Ал сиз смартфондон кутулуу үчүн кандай дүйнө жасар эдиңиз? Мен шундай десем ойломоппун да. Мен ойго келбеген, эми кийизде болот. Ата-анабыз акеши болсо телефону чыкпайтын кандай адамсыз деп сол кезде бир демалып калабыз деди. Бир уйкумуз канып, сөзүбүз анык болуп, сондой сәттерде болот. Жашыбыз Казакстанда 26 келсе да кийгесе сондой эркектер болот. Назира өзүндө да болот сондой сәттер болот жагы деп ойлойм мен. Ал эми өзүңүз жасап көрүп бедиңиз болсо телефондон баш тартып сабаттуу өмүр салтын ұстайып. Менде тура сиз секилдүү ондай нерсени ойлоганым мен жасай алмайтыныма көзүм жеткен. Себеби телефонго колум жетип тур. Кудайга шүкүр дейм ба, зарядкам касымда. Одан кийин ондай нерселерди онча жасай алган жокмун. Бирок да жалпы телефондон, яны смартфондон кутулуу үчүн мүмкүн жагдайда чыгып кетип, жалпы өз мамандыгым боюнча бир китеп изденип кетип, газет окуп ба, солай мамандыгым боюнча жумуш жасамасам, ал буна аса кызыгуучулук эч нерсеге жок экен менде. Алин энди смартфон жайда өтө керек көп, мисалы энди смартфон жылдан жылга адам баласын өзүнө, мисалы Казакстанда муну кара магия деп татып жатыр. Адам бир кирген адам айырып алып калат, сыйхырын ленип калат, экинчи телефондун ичинде сан түрлүү сыйхыр бар. Бул күндөн күнгө жалпы адамды өзүнө баурадан сан түрлү аракет жасап жатат, сан түрлү жумуштар аткарып жатат. Мисалы эң башында кадимги уялуу телефон дейт, мисалы эми орусча айтканда домашний телефон дейди, үйдө туратын. Мисалы онун өзү адамдар үчүн өтө кызык болду. Алыстагы адамдар соган арып алып, сол 20-нчы гасырда кызыктын баары осундай экен деп бири бири менен алмашып отурду. Типтен онун өзү мисалы бир калаадан экинчи калаага байланышуу мүмкүн эмес, бирок сол калаанын төңүрөгүндө бир өтө бир таңажайып алим болуп келди. Одан кийин башка биздин агаларыбыз, аталарыбыз билетин чыгар, одан кийин бизге кадимки Nokia уялуу телефон келди. Онун өзү бир жаңышылдык менен келди, ичинде сан түрлүү оюну бар балдарга арналган, типтен кийин оган әйгүн коса бастады, оган кулак кап коса бастады, одан кийин ичинде агент эмайл урулар буну энди адамзатта улоордун эң алгачкы бир сатысы болот деп айтсак да болот чыгар, әсіресе жаштардын. Бул кезде агентке арып алмаган биздин казак жаштары жок чыгар. Мына көбүнесе ошо калымдар да жалпы смартфонду зерттеп жүргөн адамдар да айтканы бар, ошо замандын дамууна өлкөнү өз коскон ошо Nokia телефону деп. Өйткени бул алгачкы адамзаттын дамуундагы эң алгачкы бир ерекше сыйкырлуу кубулуш болуп саналды деп. Ал одан кийин бунан Samsung секилдүү, iPhone секилдүү нелер буну мүлдөм жаңыртып бир шарктоо шегине жеткизип тастат деп айтсак да болот чыгар. Көп адамдар ойлоп атат Казакстанда шарктоо шегине жетти деп, бирок шарктоо шеги бундан да али көтөрүлөтүн секилдүү. Бул менен эч кандай азыр коом токтоп калайын деп турган, көзүбүз көрөйүн деп турган жок. Сондуктан да энди урматтуу көрөрмөндөр, жалпы жүрөбүздүн көрө бересиң демекчи, эң баштысы башыбыз аман болсун, заман калай дамыса да сону көзүбүз көрөтүндөй бир дәүрөн болсун дегибиз келеди. Ал эми урматтуу көрөрмөндөр, бизде багдарламаны жалгаштырып отура, ошо көрөрмөндөргө бир тагы да бир кубанч сыйлоо үчүн көрөрмөндүн көңүлүн көтөрүү максатында биз сиздерге тамаша асим ән берсек, бир эң баштысы бизге коңгуроо чалууну унутпаңыздар. Байланыш номерибиз 45 38 00. Ал эми кезекте тамаша асим ән. Олай болса арнамызга жаңа кошулган көрерменге кайрылы таң дейбиз. Биздин бүгүнкү алып отурган такырыбыбыз смартфондун пайдасы жана зыяны.
аталған тақырып бойынша ой білдіремін, пікір айтамын дейтін болсаңыздар, біздің байланыс нөміріміз 45-38-00. Ал енді аталған тақырып аясында алғашқы қонақтарымыз бар екен. Ақжан Аида деген біздің Тараз мемлекеттік инновациялық институтының студенттері. Шерхан Мұртаза атындағы. Қош келдіңіздер, көңіл күйлеріңіз айтқанда. Саламатсыздар ма? Көңіл күйіңіз бірақ күшті. Күшті. Түрлеріңізге қарасам, бүгін смартфон массаж жасап жатқансыз. Енді алғаш сауал, жалпы өздеріңіз смартфонға қаншалықты тәуелдісіздер, қаншалықты алшақсыздар? Жалпы мен негізі баршаңызға қайырлы күн. Жалпы өзім телефонға өте тәуелдімін деп айта аламын. Күнімнің өте көп бөлігін сол әлеуметтік желілерде өткіземін. 24 сағат, 25 сағат. Сіз менде 100%-80% осы телефонды өтеді деп өтеді. Себебі бізде, мысалы, университетте жүрген кезде үнемі байланысты болу керек. Біз өзіміз негізі университет активіз боламыз. Сол үшін то ана жиналыстарға немесе мына жиналыстарға шақырып қалады. Содан кейін үнемі байланысты болып отырамыз. Телефон қажет болады. Жалпы көптеген психологтар айтып жатады, мысалы, адам боласыз дейді, телефоннан бас тартады десе дейді, мысалы, оған көптеген жұмыстар себеп болады дейді. Ол смартфонсыз-ақ жұмыстар атқарылып жатады негізі, бірақ смартфонда адам баласы өзінің тәуелділіктен, өзінің ішкі дүниесінен, жан қалауынан кейін ұстайды деп, ол соған қаншалықты қосыласыздар? Мысалы, енді жұмыстан тыста сіздерде тәуелділік бар ма жоқ әлде тек қана жұмыс мақсатымен жұмыс барысымен ғана? Жұмыстан тыста тәуелділік бар. Бірақ көбінде осы жұмысқа байланысты көптеген презентациялар, слайдтар жасау керек болады, сол көптеген ақпараттарды сол әлеуметтік желілерден аламыз. Ал енді қазір таңда мамандықтарыңыз ғана енді университетте оқып жатқан. Біз екеуміз жаратылыстану факультетінің. Мен жаратылыстану мамандықтар кафедрасының математика білім беру бағдарламасында оқимын. Мен география білім беру бағдарламасында география пәні мұғалімімен қазір оқып отырмын. Негізі былай қарасақ, смартфон да керек қой бізге. Керек. Себебі бізде картаны керек дейсіз ғой. Қазір компас, карта, мысалы, қазірдің таңда GPS-ім бар, телефон орнатқан. Барлығы телефонда, иә. Жалпы мен жаңа әріптесіме қойған осы сауалды сіздерге де қойғым келіп отыр. Смартфоннан жалпы бір күнге жалпы босау үшін қандай іс-әрекет жасайтын едіңіздер? Мен көбінде егер үй жинайтын болсам, соңғы кезде ғана телефоннан бас тарта аламын дейсіз ғой. Кейбіреулер үй жинап жүр, мысалы қоқан тағып қойып. Иә. Мысалға мен де сондай, мен үй жинап жүріп, міндетті түрде музыка қосып қоямын. Пылесостың дауысымен қатар шығып тұрады, бірақ сонда да оның музыкасы қосып тұрған менің жаным айтады. Болмаса былай десе болады, бір күн телефонсыз жүруге. Достарымыздың бір күн өткізуге болады. Смартфонсыз өшіріп тастап, өзіміз үшін көңілді. Менің сауалыма қанағаттанған жауабым осы болды шыны керек. Енді қазақстанда енді жаңағыны айттым, өзімнің анам кезінде телефон қолым жұлады. Осы демала ғой бүгін мен өзі тосып кеткен болар деп сондай сәттер болды ма мысалы үйде ата-анадан? Иә, болды. Телефонға қатты тәуелдісің деп жаңағы бір күн ұстамайсың деп солай, бірақ алмаған солай ескерткен. Сізде болған секілді? Менде ма? Жоқ, ондай болмаған. Бірақ ескертіледі, сен телефонда көп отырасың, көзіңе зиян болады ғой, құрыстамаса дейін, бірақ бітіп қолымдан алып-алып еті ондай болмаған. Жалпы шындай зияндылығын қанжақты біліп тұрсақ та, бәрі-бір керек етіп тұрамыз ол дүниені. Шын ерек, менде де сондай. Сол кезде бір ағамыз айтып отыр дейді, осы телефон пайдалы болса, ешқайсын ұстамайтын ендер ғой. Сол секілді болып тұр ғой негізінде. Ал енді өздеріңізге келейікші, енді қазір өздеріңіз станция өтіріңіздер, қазақстанда қай курс оқып жатсыздар, болашақта қандай маман иесі болу жоспарда бар? Мамандық бойынша жұмыс жасау. Келгенше толық таныса білгенде жөн шығар. Менің есімім Мәушет Аида Жамбылқызы, осы Шерхан Мұртаза институтының жаратылыстану факультетінің жаратылыстану мамандықтар кафедрасының математика білім беру бағдарламасында оқимын. Болашақта осы магистратураны оқып, математика мұғалімі боламын. Бұйырса,
Саны ары қарай. Ары қарай. Тәрбиелеп. Иә. Бекке көтеріле беремін. Біріне бір өз еңбегім тигіземіз. Мен де осы Шерхан Мұртаза атындағы Қатар разневатсалық институтының бірінші курс студентімін. Жаратылыстану факультетінің тарих және география кафедрасының география білім беру бағдарламасында бірінші курс студентімін. Біз мен де болашақ география мұғалім маман иесі боламын. Болашақта өзім осы оқып жатқан мамандығым бойынша жұмыс істегім келеді. Ұнайды өзіме. Мысалы енді магистратураны көп магистратураға түсемін деп айтып қалдыңыз. Жастардың қазір біразы оқу бітіргеннен бірден магистратураны жалпы қосымша білім жинайын деп жатады. Негізінде осы сұрай кетейінші, кейбір адамдар мысалы енді көріп отырған өздеріңіздің сіңлілеріңізде нелеріңізде бір құлақтар болсын. Кейбір адамдар айтады, осы магистратураны оқу екі жыл уақытыңды бос кетіру деп, одан гөрі жұмыс істе деп. Ал кейбіреулер енді бұнда пайдалы тұстары бар дейді. Енді осы жағын қалай өзіңіз айтар едіңіздер? Жалпы негізінде мен математика білім беру бағдарламасын оқығаннан кейін мен осы 4 жыл бітіргеннен кейін мұғалім бола алмаймын. Егер мен магистратураны оқитын болсам, мұғалім боламын. Сол мен өзім мұғалім болғым келгендіктен магистратураны оқимын деп отырмын. Университетте сабақ бере бересіз? Иә. Біз қазір 4 жыл оқығанымен онымен ғана шектелмейді. Бізде география жаратылыстану болғаннан кейін ол жыл сайын бізде неше түрлі жағдайлар болады. Не табиғат жағынан болсын, басқа жағынан болсын, оны арға жетілдіріп оқу керек болады. Оны магистратура оқымасақ та былай да біліп жүруіміз керек болады. Жан-жақты зерттейтін маман болғаннан кейін оқуымыз керек. Енді қазіргі таңда жастардың ішінде қазір білімге деген, әлемге деген талпыныс өте жоғары. Оны айтудың қажеті жоқ. Көзімізде көріп жүр, мысалы, сан түрлі қайырымдылық шаралары болып жатыр. Сан түрлі дүниелер болып жатыр. Соның ішінде сан түрлі ұйымдар бар бір-бірімен. Жалпы жастарды біріктіру мақсатында, ары қарай жұмыс жасау мақсатында. Енді өздеріңіз сондай ұйымдардың қатарында барсыз ба? Иә, бармыз. Біз жалпы осы институттың ішінде көптеген ұйымдар бар. Бізде ізгілік волонтерлар клубы, жастар рухы, жалпы өзі жаратылыстану факультетіміздің белсенділері, және де өзіміз Ақжан екеумізде де студенттік клуб бар. Өзіміздің студенттік клуб. Бір топтың басшыларысыздар. Бәрекелді. Сол туралы айта кетсеңіздер, бізге қызық болды уже. Жалпы мен Сафмұра студенттік клубының төрайымы болам. Бұл клубтың ашылу мақсаты салт-дәстүрлерді насихаттау, қайта жаңғырту. Маған осы тақырып өзіме жақын болды, қызық болды. Сол үшін осы тақырыпта өзіме алғым келді осы студенттік клубты. Және де оған жылдық жоспар құрылды. Жылдық жоспардың ішінде біз көптеген іс-шаралар, концерт бағдарламалар қоятын боламыз. Менің емім өзіме жақын шығармашылық ем болып саналады. Артистик деп аталады. Бұл емге жалпы өнер жатады. Домбыра болсын, ән, вокал жағынан, би жағынан болсын. Егер де мысалы бізге универ немесе біздің факультетке берілетін болса, осындай концерт ұйымдастырыңдар десе, сол концерттің барлығы ұйымдастыру біздің ұйымымыз мойнында болады. Енді мысалы жастар енді қатарларыңызда кей кезде бір-бірінен тете өскеннен кейін кейбіреулер енді көшбасшыны айтқан тыңдағысы келмейтіндер болады. Мысалы енді өз пікірін ортасына жолдап қалатындар болады. Сондай сәттерде енді қандай мысалы көшбасшы ретінде әрекеттер жасайсыздар? Болашақ енді оқушыларға да бір ақыл кеңес болсын дегендей құпия болмаса. Жалпы біздің өзіміздің арамызда ондай жағдай әлі болмаған, болмайды деп үміттенемін. Негізі кез келген ортада ең басты нәрсе ол сыйластық пен тәртіп қой. Біздің басымызда ондай жағдай әлі болған жоқ. Сізде де? Иә, бізде де, менде де болмаған. Екеуміздің неміз бір ғой. Жалпы тақырып аясында сұрақ қойғым келіп отыр. Сіздердің осы ұйымды басқарудағы жұмыстарыңызға смартфонның байланысы қаншалықты бар? Яғни ұйымды басқару кезінде смартфонды қаншалықты пайдаланасыздар? Сол туралы. Мысалы, мен өзіміздің ұйымымызды таныстыратын кезде бізге слайд керек болды. Сол слайдтарға керек болады. Егер де аяғасы жиналыс болатын болса, соны ұйым ішіндегі студенттерге хабарлауға сізге керек болады. Жалпы хабар алмасу есебінде ғана, иә? Сіздерде де солай ма? Иә, бізде де солай. Солай жаңағы жоспар бойынша презентациялар жасаймыз. Агитациялар жасайтын кезде оған да арнайы слайдтар керек болады. Сол кезде смартфонды пайдаланамыз. Мысалы енді көптеген волонтерлер, мысалы қазақстанда іс-шаралар өткізіп жатыр.
смартфоннан бас тартуу мүмкүн деп үгүт насихат иш-чараларын жүргүзүп жатыр. Сондай иш-чаралар Казакстанда жоспарда бар мы ұйымдаштыруу? Азырге жоспарда жок, бирок жоспарга кошко болот экен. Жакшы ой тастаган секилди сиздерге. Энди жакшы адамдын бир кезген жакта бир пайдасы тийип жүрөт деген нетти ой. Ал энди келесе сабыл өзүңүзгө энди Казакстанда көп адамдар айтат мисалы жаштар мисалы көп жаштар келип бизге волонтёрлор конак болуп жатат мисалы волонтёрлордун катарында жүрөт десек атанабыз кийиздик осабасайт. Не гласын эриктилердин жумусу, эркектердин жумусу деген сөздөр чыгып жатат. Энди сондай атаңарга кандай өзүңүздүн пикириңизди айта бериңиз. Жалпы ал жагдай менде басынан өттү. Уақытын бошко жумсап не гласын деген секилде. Бир жагынан уақытында, бир жагынан ден соолугунда куртуп аласын, окууңду да куртуп аласын деген сөздөр болду эми атанын тарапынан, бирок менин жетиштиктеримде жанагы ар кеткен жетиштиктерди аларга көрсөткөн сайын, алар да азыр мактанатын болуп керисинче. Менде атана жагы ондай болмапты. Атана үнөмү мен колдоп отурат, кай жака барсам да кандай иш-чараны эмесе кандай да бир иште колго алсам, бул кишилер колдойду, өзүндө жан-жакты дамытасың дегенде басқа аталарга айтып келеди, балаларын колдосун деп, себеби алар өзүн жан-жакты дамыткылары келетин чыгар мүмкүн. Жалпы азыр таңда балалар да маган өздерінің жаңағы өздерінің не керектігін біледі. Жалпы сол жағынан да кішкене ата-ананың тарапынан қыспақ болмаса. Әрине енді. Сіздерге алғысым шексіз бүгін қонақ болғандарыңызға. Тек қана рахметтен басқа айтарым жоқ сіздерге. Бірақ енді осы орайда әулетаның әулет көрермендеріне бір өздеріңіздің ақжамақ тілектеріңізді айта кетсеңіздер. Сіздерге де бізді шақырғандарыңызға үлкен рахмет. Бізге осы Шамбол ТВ арнасына келіп қонақ болу бір мәртебе ғой. Жалпы болашақ студенттерге, осы немесе бір кез келген студенттерге айтатынымыз, ол белсенділік көп адам ойлайды, біз активист болсақ, уақытымыз бостан босқа кетеді деп. Бірақ мен өзім мысалы жатақханада да тұрдым. Көптеген адамдар мысалы осы активистке қосылмаймыз дейді, уақытымыз кетіреміз деп, бірақ біз кешке қарай барған кезде енді жалпы студенттік шақты қызық өткізуге тырысамыз ғой енді. Бірақ ол кісілерге қарап бізде андай бір түрлі сезім болады да, ол кісілер тек қана бос уақыттарын ұйқымен немесе сабақпен ғана өткізеді. Меніңше өзіңді жан-жақты дамыту керек сияқты. Сізден кеңес, иә, студенттерге. Сіздерге де алғысымды айтамын. Біз шақырғаныңызға, бұл бос жаққа келу біз үшін бір жаңа ашулар болды. Біз үшін жаңа, қалай айтсам болады, Жаңа жаңалық болды. Ал құрметті көрермен, біз эфирді одан ары қарай жалғастырамыз. Бізге келесі қонақтар келіп қалған екен, әріптес таныстыра кетсең. Иә, 53-ші орта мектебінің физика мұғалімі Шохан Азимханов және оның шәкірті Рабыда техниканың жеңімпазы деп айтсақ та болады екен, қазақтың көшбасшысы Ғалымжан Әбдіраш есімді біздің әнімізге. Қош келдіңіздер. Рахмет. Жалпы осы орайда ең алғашқы сауалымды қойғым келіп отыр. Робототехника саласы деген өте қиын сала. Шыны керек 5-ші сынып оқушысы, иә, Ғалымжан. Мен ең алғаш естіген кезде таң қалдым. 5-ші сынып оқушысы робот құрастырады деген кезде. Жалпы осы сала үшін Ғалымжанды, кішкентай баланы қалай таңдадыңыз? Қай қырын аттыңыз? Сол туралы айта кетсеңіз. Шохан, сізге сұрақ. Аха, рахмет. Мен өзім бағана Қаратай Тұрсов атындағы 53 мектеп гимназиясынан келіп отырмын. Яғни Ғалымжанды таңдаған себебім, яғни бұл негізінде менің өзім робототехникадан беретін шәкірттерім өте көп, яғни 100-ден асады деп айтсам болады. Бұға дейінде болған, қазір жоғары сыныптарда үлкен проекттермен жұмыс жасап жатыр. Осының алдында ғана осы IT саласында дамыған оқушыларымыз келіп кеткен болатын. Енді менің Ғалымжанды жаңадан таңдаған себебім, бұл уже 4-ші сыныптан бастап қабылдадым. Яғни ол кезде бұл Ғалымжан бастаушы еді.
Яны робототехникасы буга дейин бизде үйүрмө болуп келген, азыр таңдоо негизги пән ретинде енгизилген. Азыр 5-сыныпта сол негизги пәнде окуп жатыр. Негизи 5-тен баштап алып жатырмын окуучуларымызды. Бул 4-сыныптан өзүнүн тапкырлыгы менен агай жеке келип, өзү мен осындай роботко кызыгатын эм деп сынып жетекчи менен өзүмө үйүрмөгө жазылган. Яны сол 4-сыныптан баштап сол жогору сыныптарда мен бирге катышууду жөн көрдү. Яны келген кезден бастап бул баланын тапкырлыгын, яны роботко деген кызыгуучулугун көрө баштадым. Байкап көрөйүн дедим. Жарыстарга салып көрдүм, роботторду бирге кураштырып көрдүм. Яны тез меңгеретиндиги, тапкырлыгы, билимдилиги жаш баладан көрүнүп турду. Сондуктан да Галымжанды тандадым. Деп айтсам болот. Өзүңчө бул салага калай кызыктың, жалпы келүүңө ата-анаң ыкпал этти ма, же өзүң таңба? Сол тууралуу айтып кет. Робототехникага эч ким себепкер болмоп, мен өз кичинекей кезимден конструктор менен өтө көп жумуш жасайтын эдим. Ар жана жыл туган күн сайын сол ата-анамдын лего сурайтын эдим. Сол легону рахаттанып ойноп, бир күнү робототехника бир 20-ге жазылайын деп армандап жүрөтүн эдим. Сөйтип 4-нчү класста мүмкүндүгүм ачылган кезде, сол кезде ойломай тез Шохан агайга барып жазылган. Бирден жазылдың, э? Өтө тамаша. Энди кеч сол, энди кандай жоба жасадыңыздар? Кандай жоба? Энди бир 4-нчү сынып болгондуктан, эң биринчи жобада биз жарыстардан робототек, бизде робототек несе жалпы областной уюмдаштыруучулар бар го, сонун берген роботторун кураштырабыз эң алгач. Яны жеке де роботторумузду кураштыруу ойдо бар, кураштырып да жатырбыз. Көп жагдайда роботтордун сол берилген биз айтады робот сумма дейді. Осы бізде жақын арада көктемде Наурыз ойындары келе жатыр. Ең алғаш сол Ғамжанды апарғаным Архан тартыс деген жарыс бар етін. Енді ұлттық ойынымыз ғой. Соның роботтан екі үлкен роботтар құрастырады бір-біріне Архан тартыс роботын. Сол Ғамжан барып, үшінші мектеп лицейінде ұйымдастырылған, сол робототектің ұйымдастырумен бойынша жарысқа қатысып, жүлделі екінші орынды алып келді. Яны Архан тартыс деп айтсақ болады. Үлкен жобалар көп енді. Бұл жас оқушы болғандықтан, яны жас ерекшелігіне байланысты беріп жатамыз. Ал енді Ғалымжанға сол, енді болашақта өзіңіз қандай дүние ойлап тапқыңыз келді? Қандай робот болса, смартфон ба? Ана әскери көліктік робот жасағым келеді. Әскери роботтар өте көп Қазақстанның әр қаласында болады. Әскери роботтар әскери роботтар өте әр қаласында болады. Қазақстанның әр қаласында болады. Сондықтан олар біздің Қазақстанымызды қорғайтын болады. Бірақ біздің Қазақстанымызда ондай роботтар өте аз. Бірақ қазір мен 5-ші сыныпта оқимын. Түрлі-түрлі әлі практик жасаймын. Бір күні сол жаға барғанда, әжеге келгенде, сол кезде сіздерге айтып көрем. Жасап болайын дейсіз ғой. Енді бұл Ғамжанның ойы өзі маған да жеке айтады. Қазір кезде автономды роботты құрастыру ойда. Көп жағдайда байқап жатамыз ғой. Оқушыларға берген кезде бұл машина көлік роботтарын құрастырғанды ұнатады. Әскери мақсатта деп айтады. Неге десем, ұшып келе жатқан дрон болатын болсын, қауіпсіздік шараларын қамтамасыз ететін автономды робот құрастырғым келеді дейді да. Яғни оның мақсаты қазір әскери яғни соғыс мақсаты жан жақты әлемдерде соғыс көп болып жатқандықтан Қазақстан елінде шекараларда тұратын ұшып келе жатқан дрон болатын болсын, қауіпті жарылғыш заттар болатын болсын, соларды атып құлататын немесе қабылдап сигналдап яғни бізге ескертетін роботты құрастырғым келеді дейді ғой. Бәрекелді. Енді Түркияда да белгілі осындай мектеп кезінен талпынған жас жігіт кейін байрақ Қазақстанда байрақ дрондарын шығарып қазір Түркияның мысалы қарулы күштерін әлемдегі 9-10-тыққа кіргізген жігіт. Мысалы енді бір жігіттің өзі ұлттың
нағыз қорғанысына, ұлттың жалпы өріске шабуына қандай бір әсерін тигізді бұл енді армия. Енді болашақта сол байрақтың жолын біздің ғалым жаңа берсін дегенімізге келді. Нағыз Қазақстанның атын шығарып, Қазақстанның нағыз әскери қуатын сол әлемде дамыған 10 мемлекеттің қатарына енгізсін деп. Ал енді келесі сауал. Енді бүгін тақырыптан да алыстамай ақ қояйық. Бүгін смартфоннан бас тарту күні дейді. Енді бірінші өзіңізден сұрап көрейік жалпы. Өзіңіз қаншалықты жиі бас тартып тұрасыз телефоннан? Жоқ, сізде де кей кезде тәуелділік болып қала ма? Енді қазіргі айтпағанда робототехникаға біздер жас дамыған, дамып келе жатқан дамушы мамандық болғандықтан енді смартфонсыз өмірімізді елестете алмаймыз қазір. Қазір 12 сағат дейміз ғой ұйқыдан тұрғаннан кейін. 16 сағат болсын, соның 3 сағат кемді ұялы телефонмен кетіп қалады. Яғни ұялы телефоннан қарасақ уақытын көруімізге де болады әр салада, әр программаға қанша уақыт кіргенімізді. Енді біздің салада да робототехника мен смартфонның өте тығыз байланысы бар. Өйткені біз бағана айтып отырмыз ғой, автономды басқару деп. Ұялы телефон болсын, ноутбук болсын, барлығы сол арқылы басқарылатын болғандықтан бізде оны онсыз өмірімізді елестете алмайтын шығармыз енді. Қазіргі таңда. Онсыз өмір сөнген қара өмір болады ғой қазір заманда. Шын айтқан кезде. Ал енді ғалымжан, сен бас тарта аласың ба Қазақстанда? Телефонды тек қана 2-2.5 сағатқа аламын. Ол бізге телефон өте робот құрастыруға өте керек болады. Алыс қалаларда, алыс ерлерден бізге сол телефонға, ноутбукқа чертеж келеді. Сол чертеж арқылы біз робот жасаймыз. Ал егер сол телефон, ноутбук дегенде жоқ болса, онда біз сол маңызды роботты жасай алмай қалатын едік. Ойын түсіндім. Иә, телефонмен жалпы осы сауалды қойғым келіп отырған еді өздеріңізге. Робот құрастыру мен смартфонның байланысы қандай деп. Мен сауалыма жауап алған секілдімін. Иә, арнайы басқа елдермен де өте тығыз байланысты ғой бізге. Программированиесі болсын, байланыс орнатқандықтан солар келетіндіктен жалпы бұл сала техника деген бізге өте маңызды ғой енді. Роботтың өзі сол біздегі дамыған смартфонмен тығыз байланысты. Ал енді өзіңізге сауал қояйыншы Қазақстанда. Жастардың жалпы білімінде смартфон кедергісін келтіріп отыр ма, пайдасын тигізіп отыр ма? Ұстаз ретінде жауап берсеңіз. Шындығын жауап берейін, 50-50 деп айта аламын енді. Бір пайдасы әркім көп салада қазір ойындар да көп қой енді. Оқушылардың ойын бұзатын деп айтайық. Қазіргі кезде кеше ғана мен оқушылар емес, үлкендерінде кей кезде ойын бұзады. Енді бізде де күнделік кезде бізде өзіміз журналымыздың электронды болғандықтан ноутбукпен, соткамен тығыз басқа кіріп кететін кезіміз де болып жатады. Енді көп жағдайда әр нәрсенің жақсы да жаманы бар. Әр адам өзінің жақсы жағын алып жататын болса, жақсы жаққа пайдаланатын болса, әлбетте ол бізге пайдасы өте зор. Зияндығы жағы мана оқушыларға, енді өзім мұғалім болғандықтан мектеп жағдайында ұстап жатады ұялы телефондар. Барынша бізге оқу, білім беруге кедергісін келтіріп те жататын кездер болады. Енді кеше ғана көріп отырмыз, заңнан бекітіліп отыр. Яғни смартфонды мектепке алып келуге болмайды. Сондықтан қуанып та қалдық енді бір жағынан. Сондықтан айтпағым, тиімді қай жағын, жақсы жағына көбірек пайдалануға. Мысалы, смартфоннан түгел бас тартатын әлемде үш мемлекет бар екен. Бірінші Жапония жаңа, екінші ақш мектеп табалдарында. Үшінші Ұлыбритания енді. Бұл мемлекеттерде ұялы телефон былай тұрсын, есеп шығарған кезде калькулятордың өзін қолданбайды. Қолдың өзі бұл білімнің, бұл баланың білімін жинауына бір кедергісін келтіреді деп. Сондықтан да Қазақстанда қолдан балалар бүкіл есеп жоралын бәрін қолдан жасайды екен. Енді бізге де сол заңдықты, мысалы үкімет басшылары осындай заң енгізсе отыр, әрине бұл баланың білімін ары қарай ілгерілету мақсатында. Ал енді сіздерге қонақ болғандарыңызға алғысым шексіз. Тамаша жобаларын келген екенсіздер, жобаларыңызды сәтті жүзеге асыруға тілектеспіз. Енді ғалымжан бауырымыздың нағыз қазақ таласында осы IT саласын, технология саласын дамытатын, нағыз осыны алға ілгерілетін азамат болуына да шын жүректен тілектеспіз. Рахмет сіздерге. Иә, құрметті көрермендер, бізге де енді белгілі Назира, енді білесіз,
Қазақстанда енді ұялы телефонның саны өте көп, бірақ енді бізге ыстығы, білесіз, ол баяғы ескі ұялы телефондар. Енді көз алдымыздан ағамыздың, әпкеміздің телефондары әлі көз алдымыздан кеткен жоқ, бірақ кейбірі ұмытыла бастапты, соны бір келесі сюжеттен көріп алсақ. Ұялы телефон өте керек және пайдалы құралға айналды. Бірақ 20-шы ғасырда енді өндіріле басталған ұялы телефондардың жағдайы қазіргідей бола қойған жоқ. Жаппай өндіріле бастаған ұялы телефондардың алғашқыда салмағы бір келіден жоғарғы болатын. Ал бағасына келетін болсақ, $4,000 тең. Ол сол кездегі бағамен салыстырғанда әшептеуір сома болғандықтан, оны тек ірі кәсіпкерлер мен әскерилер ғана қолданған екен. Немістің атақты өнертапқышы Йоган Филипп Рейс 1861 жылы физика қоғамы ғалымдарының жиналысында дыбысты қашықтыққа жеткізу үшін өзі жасаған электр құрылғысының прототипі туралы баяндады. Сондай-ақ өнертапқыштың атауы да болды. Бүгінде бізге таныс телефон. Бірақ Рейстің замандастары құрылғыны еш ынтасыз қабылдады. Бірақ бұл телефонның жасалу тарихында бар ең маңызды факт. 15 жылдан кейін екі американдық зерттеуші Элиша Грей мен Александр Белл дербес әрекет ете отырып, телефон арқылы сөйлесудің әсерін анықтады. Бір қызығы, екі ғалым да бір күнде, дәлірек айтсақ, 1876 жылы 14 ақпанда ашқан жаңалығын патенттеу туралы өтініш берді. Сонымен қатар, олар телефонияны қамтитын операциялық аппаратты әлі жасамаған болатын. Болжам бойынша Белл өтінім беруде Грейден шамамен 2 сағат бұрын болған екен, және көптеген тарихшылар телефонның жасалу тарихы бүгінде американдық өнертапқыштың есімімен байланысты екенін айтып жатады. Иә, қазір ұялы телефонсыз өмірді елестету мүмкін емес. Тіпті еңбектеген баладан еңкейген қарияға дейін смартфонға тәуелді екені тайға таңба басқандай айдан анық. Алайда құрметті көрермен, сіз ұялы телефонды қаншалықты жиі қолданасыз? Керек жағдайда ұялы телефоннан бас тартуға көзқарасыңыз қандай? Біз осы сұрақты қала тұрғындарына бірге қойып, жауабын сіздермен бірге алайық. Сәлеметсіз бе? Алдымызда келе жатқан 6 ақпан ұялы телефоннан бас тарту күні болып белгіленген екен. Ал сіз жалпы осы ұялы телефондарға көзқарасыңыз қандай? Бұл ұялы телефонға халықтан жастар ауру деген сияқты пайда болды ғой бір. Тамақ жеп отырса телефонда отырады, сабақта отырса телефонда, автобус, особенно жасында да автобусқа мінсең, отырады жер екі телефон жабысып өтіп кеткен қалып. Ол не қызығы бар екен білмеймін. Мен керек кезде қолдану керек қой. Өте нашар. Өте нашар. Қажеті жоқ нәрсе бізге оны. Балдарға енді білмеймін, қалай деп айтсам болады, заманға лайық шығар. Бүкіл адамзатты интернетке тәуелді қылып қойды. Телефоннан бас тарту жалпы қазіргі уақытта мүмкін емес деп ойлаймын, өйткені цифровизация даму кезеңіндеміз. Онсыз телефонсыз жалпы елестете алмаймыз қазіргі уақытта. Өйткені барлық WhatsApp, социальный сеттердің барлығы қазір алыс жақын ағайын туыстармен барлығымен сонымен сол телефон арқылы хабарласып отырмыз. Жұмысымыз да сол телефон арқылы бітіп отыр. Бала шағамызды да мысалы қай жерде барлығын сол телефон арқылы білеміз. Сол себептен телефонсыз қазір он мүмкін емес деп ойлаймын өзім. Дәлме-дәл айтатын болсақ, бас тартуға мен әрине қарсымын. Әр нәрсенің өзінің ықпалы болады. Жақсы да, жаман да. Оны әр адамның сана сезіміне байланысты деп ойлаймын. Жақсы жағынан қолдансаң жақсы болады, жаман жағынан болса жаман болады әрине. Өзіңіз күнделікті телефонға қанша уақытыңызды арнайсыз? Шамамен барлық қолданбаларды, функцияларды бәрін бірге қосатын болсақ, бір жарым екі сағатқа шамалап болады. Жоқ, неге керек қой? Өйткені қазір көп нәрсе жаңағыдай ұялы телефонмен шектелетін нәрселер бар мысалы. Мысалы, даже қазір банкке кіріп келе жатырмын, ұялы телефонсыз даже мен шектесе алмаймын. Ал жалпы өзіңіз күндігіне өзіңіз қанша уақытыңызды телефонға арнайсыз? Енді 24 сағат болса, 24 сағаттың примерно бір 15 сағат шығар. Өйткені жұмысым бәрі телефонда. Енді балдарға мен қарсымын. Өйткені мен балдарыма көп сатпаймын, уақытпен сатамын. Мы
Мне өздеріңіз көріп тұрғандай, қала тұрғындарының ойы әртүрлі. Алайда қарыштап дамып келе жатқан заманда смартфондардан толықтай бас тарту мүмкін емес екендігі бәрімізге белгілі. Алайда құрметті көрермен, смартфонның шырмауына түсіп қалып уақытты текке өткізбейік. Одан да салауатты спорт салтымен шұғылданайық. Я тамаша, әртістеріміз керемет, керемет сюжет дайындаған екен. Қазіргі таңда ағаларымыз да, әпкелеріміз де өздерінің ішкі жанайын айтып отыр. Қазір смартфонның өте адам баласына жалпы кезген қоршаған ортаға қиындықтар туындатқаны. Енді бұның барлығын бүгінгі жастар ескере жүрер деген ойдамыз. Тақырыбымызда бүгін осы аталған сюжетке тікелей байланысты екен. Өздеріңіз де білесіздер, бүгін барша әлемдік смартфоннан бас тарту күні. Егер аталған тақырып аясында сұрақтарыңыз, ой пікірлеріңіз болса, байланыс нөміріміз 45-38-00. Ал енді студия төрімізге келген кезекте мейманымыз бар екен. Назира, таныстырып өтсең. Біздің Шерхан Мұртаза атындағы Тараз инновациялық университетінің институтының қазақ тілі әдебиет пәнінің педагогы, болашақ мұғалім, студент Назерке Көшерова. Қош келдіңіз. Қайырлы күн. Өте қуаныштымын осынау отқаныма. Жалпы сіздер көтеріп отқан тақырып өте өзекті және ауқымды тақырып. Ұялы телефонның пайдасы мен зияны. Жалпы кез келген зат ол әрине қажеттіліктен туады. Ұялы телефонда ол қоғамға сол қажетті болғандықтан туды деп ойлаймын. Жалпы енді оның да бір кері жақтары көріп жатырмыз деген сияқты қаншама жастарымыз, қаншама студенттеріміз, одан бөлек декретте отырған аналар, жалпы жастан қалмай барлығы мысалы сол телефоннан қорлық көріп жатқандар да бар ол. Мысалы кибербуллинг, қазақстанда кибербуллинг. Иә, ол енді ауқымды түрде дамып кетті, ауқымды түрде дамып кетті. Соның кесірінен мысалы көптеген жандай жас буындар, яғни олар енді ол дүниені көтере алмай өздеріне суицид жасайтын кездер де болады, ол ақиқат. Жалпы бірақ ол барлық сол бір жаман жағымен ғана шектеп қоюға болмайды. Жаңа ұялы телефон айттық қой, қажеттіліктен туындайды. Жалпы оның адамға да берері бар. Мысалы алыстағы туысыңмен араласу үшін, немесе өзіңе бір кезекті керекті дүниелерді алу үшін деген сияқты ғой. Қазіргі таңда мысалы көп жастарымыз сол ұялы телефон арқылы бірнеше жетістікке жетіп жатқан жастарымыз да бар. Яғни тіл үйрену жағынан болсын, жаңа менен алдын кірген қонақта мысалы 5-ші сынып оқушысы робот жасай алатын, мысалы оның барлығы сол телефонның арқасы, соны көріп, соны пайдаланудың арқасы деп ойлаймын. Енді келесі сауал өзіңіз, шыныңыз айтыңызшы, смартфоннан қанша бір апта демей ақ қой, бір ай демей ақ қой, жылына қанша рет бастап тұрасыз? Енді ұялы телефонға енді бәріміз тәуелді болып қалдық қой. Таңымызды сонымен атырып, кешімізді сонымен батырамыз, бір сөздің қысқасы. Иә, телефонға енді барлық қоғам тәуелді болып қалды деп ойлаймын қазіргі таңда. Иә, енді қазіргі таңда соның ішінде енді өзіңіз сан саланың маманысыз, қазіргі таңда болашақ ұстаз болып жүрсем бе деп жүрсіз. Енді жалпы өз Шерхан Мұртаза атындағы университетте өзіңіз белсендісіз, одан бөлек жайдарманшысыз, енді айта берсек өте көп. Бұл үшеуі де мысалы үш тарапты ұялы телефонға келе салады ғой, мысалы енді бұдан шығып кетіп. Мысалы енді бұның ішінде қарап отырсаңыз, өзіңіз ішіне қай салаға көбінесе ұялы телефонды көп қолданады екенсіз? Жалпы негізі мен ұялы телефонды көбінесе пайдаланбауға тырысамын, өйткені қанша дегенмен педагогпын, маған ұялы телефоннан қарағанда кәдімгі кітапханаға барып кітап оқыған тиімдірек, өйткені телефонда енді барлығымыз білеміз ғой, электронды кітаптар болғанмен оны оқып отқанда өзінің сообщение келеді деген зат, кіріп кетеміз, яғни біз көп ойымызды бөліп оқи алмаймыз. Ал жаңағыдай кітапханада оқыған кітап ол жаңағыдай бізге пайдасын тигізеді. Бірақ енді өтірік айтпаймын, ұялы телефонды күнделікті өте көп қолданатындардың бірі шығармын енді. Е, соның ішінде қайсы желіні көп қолданасыз? Көбінесе Инстаграм, ТикТок, WhatsApp енді. Инстаграм. Көбінесе мен негізі тарихи киноларды көргенді өте қатты жақсы көремін. Өзіміздің елдікі болсын, шетелдікі болсын, мен яғни YouTube желісінде көп қолданамын деп айта аламын осы тұста, иә. Жалпы алдында да қонақтарға барлығына бір сұрақ қойып жатырмын. Смартфоннан құтылу үшін қандай әрекет жасар едіңіз деген. Осы сұрақ сізге де қойсам деген. Жалпы мен өзім оқып жатқан Шерхан Мұртаза атындағы халықаралық Тараз инновациялық институтында біз осы смартфоннан жаңағыдай түбегейлі емес, енді бір күндік, жарты күндік бас тарту іс-шараларын өткізіп жатырмыз. Яғни бұл не үшін? Бұл студенттердің сол ұялы телефоннан тәуелділігін шығарып, жаңағыдай қоғаммен араластыру мақсатында өткізіп жатырмыз. Мысалы бізде жарты күн деген сияқты ұялы телефонды ешкім қолданбайды. Кім қолданып қойды, сол бір кітапты оқып, соны
студенттерге түсіндіру керек деген сияқты сондай бір өзіміздің арамызда қызықты ойындар өтеді. Сонымен қатар осы жақында студенттер күні болды. Соған байланысты біз бір күн смартфонсыз, яғни біз алау жанындағы студентті кеш өткіздік. Сол жерде барлығымыз ұялы телефонды қойып, жаңадан ойындар ойнап, бір-бірімізбен танысып, енді білесіздер, бір институтта қанша студент бар бір-бірін танымайтын. Яғни олар жақын байланыстыру, етене байланыстыру мақсатында ұялы телефонды қойып, интеллектуалды ойындар өткізіп, топтарға бөліп, сондай қызықты дүние жасап тұрамыз. Қазақстанда енді былай кесек, ұялы телефоннан келетін қауіптер өте көп деп айтып қалдық. Бірақ соның ішінде енді ұялы телефонның арқасында бір Қазақстанда жағдайын жасап, кәдімгідей қымбат көлік мініп, зәулім үйде тұрып жатқан жандар да бар. Олардың қатарында блогерлер мысалы. Олардың қатарында блогерлер бар, түрлі жобаларды іске асырып жатқандар бар, түрлі мысалы Қазақстанда жобаларда, болмаса мейрамханалардың өзін ұялы телефонмен жеткізіп, ұялы телефонмен ас дайындайтын заман болды Қазақстанда. Енді ондайларға көзқарасыңыз қалай? Олардың қатарында болғыларыңыз келе ма мүмкіндік келсе өзіңізде? Енді мен ойлаймын, ұялы телефон жаңағыдай айттық қой, әр нәрсе жаңағыдай қажеттіліктен туады, оның да пайдасы бар деген сияқты. Әрине көптеген жандар осы арқылы өзінің күнделікті нанын табады, жарнама арқылы өздерін көрсетеді деген сияқты ғой. Жалпы мен өзім бұндай дүниеге қатты қызықпаймын. Себебі енді мұғалім таңдағанымның түсінікті шығар, маған көбінесе телефонмен емес, былай өмірде адамдармен араласқан көбірек ұнайды. Өйткені ұялы телефонда енді бүгін бар ертең жоқ деген әңгіме болуы да мүмкін. Өйткені көбіміз жаңа сіздер де айта кеттіңіздер, блогерлер тарап мысалы парақшамды жоғалтып алдым деп депрессияға түсіп кететіндер бар. Мысалы оның өзі сол ұялы телефонға деген тәуелділіктің бір түрі деп ойлаймын да. Өйткені соған тәуелді болғаннан кейін олар кәдімгідей біз үйінде көріп жатамыз ғой күнделікті. Блогерлер сол жаңағыдай депрессияға түсіп барлығына жаңағыдай шығатынын көріп жатамыз. Ал жалпы телефоннан былай қоғамда, бөлек қоғамда өмір сүрген адамдардың өмірге деген көзқарасы да басқа болады деп ойлаймын жалпы. Я енді жақында сөзіңізге дәлел, осы бір блогер қыз 5 миллионға дейін оқырман санын жеткізген, неше түрлі хакерлер оның аккаунтын бұғаттап, өз аттарына жазып алған. Енді ана қыз көтере алмай ауруханадан бір-ақ шықты негізінде. Енді ойлап қарасақ 5 миллион оқырман деген енді кез келген адамның жүрегіне отыратын сөзі ғой, расын айтқанда. Сондықтан да Қазақстанда бұның барлығы адамзаттың бір берілік кеткендігі шығар деп ойлаймын. Ал енді келесі сауал, өзіңіз де жайдарманда ойнап жатырмын дедіңіз. Қазақстанда енді жайдарманның ахуалы қалай? Қазақстанда қандай жалпы клубтарға оценивать етесіз? Сол жайда сауал қойып көрсек. Жалпы жайдарманға оралатын болсақ, бізде енді бағана айта кеттім, институт тарапынан алдыңғы жолы келгенде айтқам, өте қатты көңіл бөлінеді студенттерге. Жақында осы жайдарман бойынша бізден үш команда Астана қаласына маусым ашар ойына кетті. Оның барлығын жаңағы қаржылай жағынан өзіміздің оқу ордамыз қаржыландырып жіберді. Өкінішке орай біз бара алмай қалдық енді. Себебі бізде кішкене құрам ауысты. Енді қыз балалар болған кейін өзіңізде алдыңғы жол сұрақ қойып едіңіз ғой, тұрмысқа шыққандар болды арасында деген сияқты. Соған байланысты негізі әлі де жайдарманды ойнап жатырмыз. Айтады ғой, әр дүниені көру керек, жан жақты көру керек, әр саланың өзінің қызықтары бар, қиындықтары бар, оның барлығына өту керек. Жалпы жайдарман ол бізді ең алғашқы осы активистік өмірге алып келген дүние болғаннан кейін оны тастап кету енді бізге қиын болады. Енді келесі сауал осы жайдарманға байланысты ғой, жай Қазақстанда жастардың барлығын қызықтыратын. Мысалы Қазақстанда жоғарғы лигада, есенгелді көлінің енді жайдарман жоғары лигасында сан түрлі командаларымыз ойнады. Ең бірінші Тараз 2000 түбі жеңімпаз болады деп еді, олар да екінші орыннан көрініп, мүлдем орынға лигадан жеңімпаз болмады. Одан кейін кім алады деді, Шучу алады деді, Шучуда енді білеміз, баршамыз Шучудан үміт күттік, соңына дейін, бірақ оларда да жеңіссіз орыннан көрінді. Енді ең үш ергенде үш кезеңде мен жуал командасы шыққан болатын, олар да енді мүлдем орынға іліне алмай қалды. Бұған не себеп? Кейбір Тараз жергілікті мысалы жайдарманшылар әділетсіздік болады деп ойлайды жоғары лигада. Бірақ енді сіздің көзқарасыңызға шынымен әділетсіздік па, жоқ әлде қай команда бір жеңімпаз болуға лайық деп түсінген кезде деп айта аласыз? Жалпы мен ойлаймын, жайдарманға қатысқан әр команда өзінше бір жеңімпаздар. Өйткені олардың сол сахнада тұруы, сол сахнаға дейін өтіп өткен жолдарының барлығын қарайтын болсақ, олар сол жерде тұруға лайықты жандардың бірі де. Жалпы мен де ол туралы естідім. Мен ойламаймын енді әділетсіздік болды немесе басқа деген сияқты. Енді барлығын халық өзі көрді, көрермендер өзі көріп жатыр, арасында қарсылық танытқандар, қолдағандар да бар. Енді адамдардың ойы әртүрлі болып бөлінеді ғой.
жалпы мен осы тұста енді өзім жайдарма ойнап жүрген кезде оның қиындығы қай жерде не айту керек деген сияқты дүниелерді түсінемін де. Мысалы кейбір жерде болады, сенің әзіліңнен гөрі мысалы сенің әзілің өтті, бірақ келесі командадың бір астарлы ойы болса соларға беріп жібереді деген сияқты дүние ғой. Сондай бір дүниелер орын алған шығар бәлкім. Бірақ енді сол үшеуіне қайсы бір жеңімпаз болуға лайық деп айтасыз? Негізі маған өзіме жуал қатты ұнайды. Жуал сол командасындағы аламыз бізге келіп жаңағыдай әділ қаз алқаларында отырады, өздерінің ақылдарын айтады деген сияқты. Мүмкін сол кісілерді бала ерекше жақын тартатын шығар. Сондықтан маған қатты ұнайды. Солар жеңімпаз болу керек еді деген ой келеді ғой. Иә, бұйырса әлі алда талай жеңістер бар деп сенемін. Енді біз өзіміз біздің ағаларымыз мысалы арманияларда жеңімпаз болса екен деп армандады деді. Одан кейін біз Назира, біз шу жүрген көзі көрді енді шу жүрген қатты бар жанкүйерлік етті енді. Мысалы енді басқа бізді жандармандар сан түрлі дүниеге шақырды. Мысалы сол кезде эксперт деген команда бар еді, сан түрлі саяси әңгіме айтатын. Сол кезде оларды саясат бағдарламасы шақырып бізді қылмыстық жазаға шақырды дегендей бір астарлы әзілдері бір шын айтқанда барша келген көпшіліктің бір тамаша ой салды деп айтсақ та болатын шығар. Енді өздеріңіз әзілдеріңіз қай бағытта негізінде? Біз көбісі мысалы саяси бағытта, біреуі мысалы кейбір командалар болады өзінің биімен ерекшеленіп сол биімен күлдіре білетін, кейбіреулер жеңіл әзілді алға тартатын мысалы Қазақстанда байғайсың жігіттер секілді. Жалпы біз көбінесе енді қыздар болғаннан кейін енді бір сахнада тұрып ерсі қылып көрсету ол әрине бізге жат дүние. Сондықтан көбінесе біз енді жаңағыдай еркелеп сыпайы сөйлеп сыпайы әзілдеп солай өтуге тырысамыз көбінесе. Бірақ енді біз өзіміз үшін саяси жағына бару әлі ерте деп ойлаймын. Енді біз әлі ол дүниені әлі дұрыс жетік білген жоқпыз. Ал қазіргі таңда өзіміз ойнап жатқан ойында біз көбінесе сол жағдай әділ қазыларға еркелеп сол өзіміздің институттың ішінде танитын адамдарға деген сияқты әзілдерін тұтастырып сол арқылы балл жинаймыз. Мысалы Ақпен бірге командасы Қазақстанда енді биыл қоштасты жайдарманмен. Сіздер жақта мысалы қазақ ұлттық университетінен келіп шыққан жастар енді олар да биыл тамаша өнер көрсетті. Бірақ енді кейбіреулер айтып жатады қыз баласына ауыр жүрді. Мысалы Ақпен бірге биыл қанша лайықты болса да соларға мүлдем жеңіс кубогын бермей қойды деп. Жалпы енді Ақпен біргенің ойыны өзіме де қатты ұнайды. Жалпы кумирім деп те айтсам болады. Ол кісілердің жаңағыдай бір жеңіске жете алмауының себебі ол кісілердің бір қыз бала болғандығы деп ойламаймын енді. Қыз баланың басты жеңісі ол енді өзіміз білеміз қоғамда әйел атану, ана болу деген сияқты ғой. Жалпы енді ол кісілердің де бір қиындықтары, тағдыр жолдары, бір жайдармандағы жолдары осылай аяқталу керек болған шығар. Жалпы осы сәтте сұрай кетсем, сіздердің осы сценарийді деп жатады ғой, әзілдеріңізді кімдер жазады? Біздің әзілді негізінде біз көбінесе өзіміз жазамыз енді. Иә, өздеріңіз жазасыз. Иә, плагиат болмау керек, барлығы редактордан өтеді және бізде ойы құрамасын білетін шығарсыздар. Сол жерде Айназ деген әпкеміз бар, сол кісі жаңағыдай сценарий жағына көмектеседі. Арман аға бар, сол кісі арқылы өзімізге кішкене идея тастайды, біз соны дамытамыз деген сияқты ғой. Енді жайдарманшы болғаннан кейін жаңаша идея шығарып отыру ол біздің міндетіміз, бір сөзбен айтқанда. Көбінесе өзіміз жазуға тырысамыз. Бәрекелді, сізге алғысым шексіз бүгін қонақ болғаныңызға. Тек қана қай салада жүрсеңіз де сізге жеңіс тілейміз. Алдыңыз әрдайым жарық болсын, тек қана биік мінберден көріне беріңіз. Рахмет. Біз де бағдарламаны әрі қарай жалғастырып, сіздерге тағы да тамаша әсем әнді ұсынамыз. Құрметті көрермен, біз эфирімізді одан әрі қарай жалғастырамыз. Бүгінгі келесі қонақтарымыз, кезекті қонақтарымыз эфирге келіп қалыпты. Әріптес, таныстыра кетсең. Иә, енді біз біргеміз волонтерлық ұйымының жетекшілері Нұрлайым Ақшолпан есімді аруларымыз келіп отыр екен. Қош келдіңіздер біріншіден. Қош келдіңіздер. Иә, біздің ең алғашқы сауалды қоя кетсем, иә, осы біз біргеміз волонтерлық қозғалысына қай уақыттан бастап кірдіңіздер? Жалпы волонтерлық жұмыстың ауыртпашылығы қандай? Жалпы бұл волонтерлық қозғалысқа мен ең алғаш рет университет қабырғасына оқуға түскен сәттен бастап бармын. Яғни бірінші курстың қателеспесем қазан айынан бері осы ұйымдамын. Бір жыл талмай жұмыс жасадық және сол бірінші курстың соңында уже мен жетекшілік қызметке дейін көтерілген болатынмын. Жалпы волонтерлік жұмыс қатты, аса қатты ауыртпашылығы жоқ. Егер адам сол істі жақсы көрсе, сүйіп істесе ешқандай ауыртпашылығы жоқ. Тек қана ол жұмыс адамға бақыт алып келеді. Өзім де солай айта аламын. Қазір істеп жатқан жұмысым өзіме өте қатты ұнайды. Волонтерларға бағыт-бағдар берген, адамдарға көмектескен. Сондықтан қазір волонтер болған үшін өте қатты қуаныштымын. Сіз
Мен волонтерлік қозғалысқа, яғни 2023-тің қараша айынан бастап, мен қазіргі таңда бірінші курс оқушысымын. Сол универ қабырғасына келген кезде мен бірінші көзіме түскен волонтерлік қозғалыс осы болды. Сол себепті осыған кірдім. Және де кіргеніме өкінбеймін мүлдем, себебі волонтерлік деген ол адамға мейірім беретін деп қозғалыс деген айталам. Себебі сен волонтер болу арқылы көптеген адамдармен танысасың, көптеген адамға өзіңнің көмегіңді ұсына аласың. Сол жағы маған өте қатты ұнайды. Бәрекелді, енді сіз мектепте әлі қимай жүрген секілдісіз. Бұл қазірдің бірінші оқушысымын деген енді баяғыда менде де осындай болған университет кезінде. Қай курста оқисың десе, бірінші сынып студентімін деген секілді. Әрине қызықты жағдай. Ал енді келесі сауал өзіңізге. Қазір тақырып смартфоннан бас тарту деп отырмыз. Сіздер енді смартфонға күніңіздің қанша уақытын жұмсайсыздар? Қанша сағат бойы смартфонда отырасыздар, сол туралы айтыңыз. Енді қазіргі таңда бұл қоғамдық мәселе, әлеуметтік мәселе деп мен өзім санаймын. Баршамызға мәлім, барлығы демей қояйын енді, адамдардың басым көпшілігі қазіргі таңда телефонға тәуелді болып қалған. Біз де солардың қатарындамыз деп айтамын, жеке өз басым. Смартфонға мен қарадым статистиканы, кемінде 10-12 сағат уақытым кетеді екен. Демек бұл дегеніміз күнімнің тең жартысы смартфонмен өтеді екен. Жалпы бұл қуантарлық жаңалық емес. Бірақ та осы волонтер ретінде осы проблеманы шешу мақсатында біз смартфонға қатысты жобалар жасайын деп жатырмыз. Яғни күнделікті өмірдегі, мысалы 10-12 сағат деп жатырмын ғой, мысалы 2 айдың көлемінде ол статистика мүмкін 8 сағатқа түсуі мүмкін, 9 сағатқа түсуі мүмкін деген сияқты. Жалпы сол 10-12 сағатын кетеді екен смартфонға. Менде смартфонға 7-8 сағат кетеді. Көп уақыт алмайды, себебі мен өзім әлеуметтік желілерге көп кіре бермеймін. Менде тек қана білім алумен, сол жұмыспен қатар соған байланысты ғана смартфонға тәуелділік бар. Ал сіздердің ойларыңызша, жалпы смартфонға тәуелділік неден туады? Жалпы адам баласында. Смартфонға тәуелділік негізінен сол қажеттіліктен туады деп мен санаймын. Адам бос уақытын өткізу үшін ғана смартфонда отыратын секілді. Яғни бос уақытта пайда бола қалса, бірден телефонын қолына алады да әлеуметтік желілерде отырады. Негізі ол уақытты пайдалы құртуға болады. Яғни смартфонды пайдалану арқылы көптеген жаңа ақпараттарды білу арқылы, мысалы кітап оқу арқылы десек те болады. Кітаптың қазір электронды түрлері де шыққан, немесе өз жобаларын жасау, іздену мақсатында смартфонды қолдануға болады деп мен санаймын. Мен де осы ойға келісемін, себебі адамның өзінің бос уақытын арнайы бір хоббиіне арнамайтын болса, яғни өзінің жеке құрған мақсаттарына арнамайтын болса, ол уақытын бос өткізіп, телефонда өткізеді. Мен санаймын, что телефонда өткізген уақыт ол қайтын емес, құр кетіп жатыр, бірақ оны пайдалы жағынан пайдаланған жөн. Себебі қазір бізде барлық нәрсе смартфонда бар, сол себепті смартфонда отырған адамды кей кезде бос уақыт өткізіп жатыр деп те санауға болады деп ойламаймын. Бәрекелді, енді кез келген адам бір тіршілік істеп жатады, ол әрине баршамызға белгілі тірі адам болғансын. Ал енді өздеріңіз қандай мамандық иелерісіздер, негізі мамандықты оқып жатырсыздар, болашақта қай мамандық иесі болу жоспарда бар, болмаса басқа салаға бет бұру жоспарда бар ма, сол секілді айтып өтсеңіздер. Біз екеуміз де шет тілі мұғалімдері даярлау бағдарламасы бойынша білім алудамыз қазіргі таңда. Яғни болашақ мамандығымыз мұғалім. Өз басым осы мұғалімдік жолмен кетемін деген ойдамын. Әрине. Сіз? Мен мұғалім мамандығымен шектелгім келмейді. Бізде қазіргі таңда көптеген мамандықтар яғни жан жақты болған өте қажет, яғни пайдалы. Өзіңе де адамның дамуы үшін де адам жан жақты болған дұрыс. Сол себепті мен тек қана мұғалім мамандығын емес, одан да басқа қазіргі дамып жатқан жаңадан шыққан мамандықтар бар ғой, сол мамандықтарды қатар алып жүруді ойлап жүрмін. Соның қатарын айта берсеңіз. Қандай мамандықтар? Например, менеджмент, IT саласы, сол секілді салаларда мен шетелде оқып келгім келеді. Соны мысалы аудармашы деген қазір енді. Аудармашы мен өзім оқып. Қай заманда болсын, трендте ол енді. Иә, керек мамандық. Керек мамандық. Ол үшін мысалы былай айтайын, менің жоспарымда шетелге шығып келу бар, яғни басқа осы ағылшын тілінен басқа шетелге шығып, сол тілді жетік меңгеретін болсам, аудармашы болған өте керемет, бірақ оның жұмысы да ауыр. Сол жағын ескере кеткен жөн. Бірақ тіл білген адамға негізі өте жақсы мүмкіндік деп мен санаймын аудармашы болу деген. Бәрекелді. Енді келесі сауалымды қоя кетсек, мысалы қазіргі таңда өте мамандықтар өте көп, бірақ
бірақ осы ағылшын тілін қазіртінде қосымша басқа тілдерде оқып жатқандар бар екен. Мысалы, Қытай тілін меңгеріп жатқандар, мысалы, қазіртінде әлемде үшінші тіл болып жатқан португал тілін меңгеріп жатқандар, корей тілін меңгеріп жатқандар. Сізге енді көбінесе қай тіл, қосымша қай тілді үйрену жоспарда бар осы жерде? Бізде негізі екі шет тілі болғандықтан, екінші тілді үйрену бізге міндеттелген. Менің екінші шет тілім түрік тілі, Нұрайымның екінші шет тілі Қытай тілі. Яғни тек ағылшын тілмен шектелмей, біз университет бітіргенше екінші тілді деп меңгеріп шығамыз. Яғни болашақта төрт тілді меңгереміз деген сөз. Яғни бұл да өте керемет мүмкіндік деп санаймын. Бәрекелді. Енді көбінесе ағылшын тілін меңгергендер көбісі бір бала кезінде, мысалы енді діндар балалар қажықта аңсайтын болса, мысалы шет тілі мұғалімдері Биг Бенді көріп, мысалы Лондонға барып келгісі келіп қиялдап жатады. Енді сіздер қай мемлекетке барып қайтып жүрсіз? Сіздер де сол Биг Бенді көріп қайтып жүрсіз армандарыңыздан ба? Сол секілді айта өтсеңіздер. Иә, әрине шетелге шығу деген кез келген тіл білетін адамның арманы сияқты. Менің арманым мысалы тек бір елмен ғана шектелмей, әлемнің барлық елдерін аралау, оның ішінде Еуропа, яғни шетелге шыққан адамның көзқарасы өзгереді деп айтып жатады. Оның ішінде қай мемлекеттер? Қиялыңызда бір үш мемлекетті айтып берсеңіз. Үш мемлекет. Америка біріншіден, екіншісі Корея, үшіншісі Турция. Турция. Сіздікі? Мен өзім Қытайға барғым келеді, себебі ол жақтың мәдениеті барлығы маған өте таңсық нәрсе. Мен қызығамын өте қатты, әсіресе Азия елдеріне. Еуропа елдерінде мен таныстарым болғандықтан мен ол елдерге көп қызықпаймын онша. Себебі әпкелерім Еуропаға барып оқып сөйтіп келген едін. Сол себепті мен ол жақтарды білемін, мәдениетінде бізде қазір Еуропаға ұқсап бара жатырмыз деп айтып жатады ғой. Сол секілді ғой, иман Азия елдері көбіне қызығырақ болады. Япония, Корея және Қытай. Сіздің есігіңіз Латын Америкасы, одан кейін Солтүстік Америка, одан кейін Африка, одан кейін Австралия дейсіз ғой енді. Бір толық алты құрлықты бағындырып қайту жоспарда бар. Әрине сіздерге ойларыңызға, жоспарларыңызға сәттілік тілейміз. Ал енді волонтерлық ұйымына келетін болсақ, Назираның әлі айтылмаған сауалдары да бар сияқты. Иә, жалпы волонтерлық ұйымға кіру үшін мысалға біз секілділердің қандай қырларын ерекше бағалайсыздар? Мысалға мен волонтерлық ұйымға кіргім келеді және менің бойымда қандай қасиеттер болу керек? Ең біріншіден ол жауапкершілік. Өйткені волонтер болғаннан кейін біз көбінесе басқа адамдарға көптеген іс шараларға жауапкершілікті алып жатамыз. Екіншіден ол жанашырлық және де еңбекқорлық деп айта алатын едім. Себебі біз өзге жандарға көмектескеннен кейін біздің бойымызда жанашырлық, мейірімділік сынды қасиеттер болу керек. Екіншіден ол батылдық деп ойлаймын. Яғни және тәуекелшіл болу. Яғни волонтер болғандықтан жаңағы өте маңызды шешімдерді қабылдауға адам бейімді болу керек. Сондықтан менің ойымша, мен өз волонтерларын іріктеген кезде осы басты қасиеттерге назар аударамын. Сіздің ойыңызша? Менде ең алдымен адам бірінші жауапкершілік болу керек. Яғни егер адам жауапкершілік алмайтын болса, өзіне ол ешқандай істі бастай алмайды. Және де жанашырлық, Ақшолпан өзі айтып кеткендей, ол егер волонтер, біз өзіміз адамдарға көмектесу үшін, яғни құрған қозғалыс болғандықтан, сол жағына көбірек мән берген жөн деп есептеймін. Жаңа енді бұл сұрақты қоюдан жалықпаймыз. Көп мысалы ата-аналар білесіздер ғой, енді құлақтарыңызға үйреніп қалған шығар, бізден де басқалар да сұрап жатқан шығар. Көп ата-аналар ойлайды, осы еріктілер еріккен жұмысы деп. Мысалы қайда кетіп бара жатсың десе, волонтер болып кетіп баратын десең, мысалы не қыласың сонда? Ешкім ақша бермейді, не өзіңе пайдасы жоқ, не елге пайдасы жоқ деп ойлайды. Енді бізде кезімізде енді студент болдық, оның барлығын білеміз. Сондай сәттер болды ма бастарыңызда? Иә, әрине болды. Бастапқы уақытта алғаш осы істі бастаған кезде көптеген сындар келіп жатты. Не қыласың, оданша тастап басқа іспен айналысайшы, сабағыңды оқысайшы, немесе мен волонтермін десе, менің үйімді келіп жинап берсеңші оданша деген сияқты сөздер бізге келіп жатты. Қайта ақша аласың деген секілді. Негізі мен ол пікірлермен мүлдем келіспеймін. Волонтерліктің адамға өзінің беретіні де болады, егер адам сол нәрсені ала алса. Ең біріншіден менің айтатын едім, ол жалпы халықтың ыстық ықыласы, рахметі деп. Өйткені біз көптеген қарт кісілерге барып көмектесеміз, өз көмегімізді тигіземіз. Олар бізге өзінің ақ батасын беріп, рахметін айтып шығарып салады. Сондықтан да волонтерлік болашақта өте көп мүмкіндік береді деп айта аламын. Тіпті сіз кейін шетелге тапсыратын болсаңыз да, сіздің резюмеңізде волонтерлік болса, ол өте үлкен рөл атқарады. Сіздің ойыңызша да солай? Иә, бірақ мен ата-анам ондай нәрсеге мүлдем қарсы емес. Мен басында кірген кезде айттым, осындай біз қозғалыспыз, көмектесеміз, басынан бастап айттым.
что был нарсе маған көп көмек тигізеді, мен дауым олма да ертең мен шетел асайын деп отқан азаматша болғаннан кейін бұның барлығы маған тек минус емес, керісінше көп жағынан плюс болады деп ата-аналарым жылы қабылдады, ешқандай қарсылығы мүлдем болған жоқ. Енді былай істейікші, енді 10 жылда өздеріңіз қалай есітесіздер? Мен білгім тұр. 10 жылда мен егер волонтер бойынша санайтын болсам, осы волонтер емес жалпы, болашақта Ақшолпан қандай? Қазіргі Ақшолпан мен 10 жылдағы Ақшолпанның айырмашылығы қандай болады? 10 жылдан кейінгі Ақшолпан қандай болады? Толықтай тұлға ретінде қалыптасқан, қоғамда өмірде өз орнын тапқан, елеулі жетістіктерге жеткен адам ретінде өзімді елестетемін. Сіз? Мен 10 жылдан кейін өзімді қалай көремін? 10 жылдан кейін әр адам, яғни біз уже бір белгілі бір жастағы боламыз, ақыл тоқтататын. Сол себепті біз әрине бірінші тұлға болып қалыптасамыз. Екінші ол әр адамның өзінің жоспарлары бар, менде жоспарларым бар. Сол жоспарларым міндетті түрде жеткен, яғни сол жоспарлардың барлығын қамтып, сол өзінің армандағы өмірімен сүріп жатқан райымды елестетемін. Сіздер мен отбасы деген. Отбасы ол бөлек әлем. Біз қазір өзіміз тұлға ретінде өзіміз айтып жатырмыз. Жеке өзім. Бәрекелді. Жалпы күшті. Енді жеке басқа тікелей қатысты ғой деп айтқан ғой, отбасы деген дүниелер. Әрине, әсіресе қыз баласына. Әрине. Ал енді қоя салғансыңдар ма? Әрине. Жалпы волонтерлық жұмыс кезіндегі бір қызықты оқиғалар болып жатады ғой. Әр нәрсенің бір қызығы мен шыжығы болады. Сол секілді волонтерлық жұмыс кез, яғни ерікті болып барған кездегі бір қызық жұмысты айта кетсеңіздер. Ерекше есте қалған оқиға. Ондай кездер болып тұрады. Бізге ақпараттар келіп түседі, бізге көмектесіп жібересіз бе, жағдайыңыз осындай деп кейде барамыз. Бірақ барған кезде ол адамның жағдайы жаңағы өзі айтқан, сипаттаған жағдайға мүлдем сәйкес келмейді. Яғни бізге басқаша хабар береді. Барған кезде өздері бір үлкен зәулім үйде тұрып жатады деген сияқты. Мысалы бізге бір волонтер келді, бір рет осылай бізге ұсыныс түсті тазалап беру деп. Кесек есік алды кәдімгідей көрімдей болып жатыр екен, иесінен де сұрамаппыз, сонымен не керек, соны тазалай кетіппіз. 28-ші үй дегеннен кейін түгел тазалап тастаған, ақыр аяғында сөйтсе ол құда күтіп жатқан үй екен, тегінен үй тазалатып алған, сөйтсе бұны шақырып тұрған тура көрсінші 28-ші А деген үй екен. Сөйтіп үйдің нөмірінен шатасып, бүтін бір үйді тазалап кетіп, нәтижесінде ол кісілерді жаманғаны жоқ дейді, ақтастырған жайып, рахметін айтып, сөйтіп шығарып салды дейді екі үйде. Мысалы енді бір жағынан енді сауапты істеп тұр ғой дейміз. Бір жағынан елдің алғысын аламыз. Елдің алғысы, үшіншіден енді жаңа ата-анамызға айтқанына да тура келіп тұр ғой жаңада, енді 28-ші үйді тазалап кеткені. Сондай сәттер болды ма сізге? Менде әзірге болмады. Енді болашақта болып жатса енді көреміз. Ойымызда қалып кететін жағдай ғой. Бізде иә, осы қателеспесем қыздарымыз біздің барған еді. Мен өзім болмадым, волонтер қыздарымды жібердім, осы мекенжай бойынша барыңдар деп. Олар барғанда маған хабарласты, сен шынымен де осы мекенжайды айтып тұрсың ба, мына үй мүлдем ұқсамайды ғой деген сияқты. Бірақ расында да сол жер болып шықты, үлкен үй екен. Ол жерде жаңағы қарт әжей өзі тұрады екен, жалғыз өзі, балаларсыз, жаңағы үй бойынша жұмыс жасау өте қиын екен ол кісіге. Сөйтіп менің екі қызым барып, мына үй мүлдем ұқсамайды деп айналып кетіп қалған болатын сол жерден. Сөйтіп әжейіміз өзі қалып қалған еді. Бәрекелді. Енді зәулім үйде тұрған өзінен көрсін дегендей ғой енді кез келген адамға. Енді рахмет бүгін енді қонақ болғаныңызға. Әрине қазақтың әрбір адамы зәулім, сондай бір зәулім үйде тұрсын, жағдайы бар жоқ деп аз. Сіздерге де сондай зәулім үйде тұрып, сондай болмаса зәулім үйге келін болып түсіп, нақты қай жаққа бет алсаңыздар да алдарыңыздан жарқыраған күн шығып, әрдайым маңдайларыңызда жұлдызданып шана берсін дегіміз келеді. Біз де бағдарламамызды әрі қарай жалғастырып, сіздерге тағы бір тамаша әсем ән ұсынамыз. Бұл қаладағы алғашқы этностильді тамақтану орны. Ас мәзірі тек ұлттық тағамдардан тұрады. Тіске басарлар да дәстүрлі асханамызға тиесілі. Меймандардың алаңсыз тамақтану үшін балаларға арналған ойын алаңы да қарастырылған. Дәл қазір бізде тұрақты 4 даяшы бар. Барлығы да қазақ тілде. Және де әлі де құрамымызды кеңейтуде жұмыс жасап жатырмыз. Бұл жерде ұлттық тағамдар басты 90% мәзірде, және де ерекшелігі басқа Оралда жоқ. Ол біздің кофелер. Тарымен кофелер бар, ірімшікпен кофелер бар, әртүрлі қазақтың тәтті тағамдарын дәстүр заманға сай өзгерттік.
Кофехана жақын туыс дұшаран мен бас қосуға таптырмас орын. Нақышы бөлек нысан қалаға да ерекше көрік беріп тұр. Осында этнокофейне ашылғанына мен өте қоныштымын. Себебі этнокофейнеда қазақи стилде, қазақи тамақтар және де көбінесе осындай ұлттық тағамдардың жасалуы біздің Оралдағы ең алғаш жетістіктер деп ойлаймын. Қонақтар көбінесе қазақи стилде еттерді тапсырыс береді және де олар көптеген жақсы отзывтар қалдырады. Кофеханаға келушілер ас ішіп отырып домбыра күмбірін тыңдайды, ал демалыс күндері қонақтарды күйшілер қарсы алады. Ұлттық киіммен келген немесе домбыра шерте алатын азаматтарға жеңілдік жасалады. Бұл халық арасында ұлттық мәдениетіміздің трендке айналып кеңінен насихатталуына әсер етеді, дейді ұйымдастырушылар. Тамаша, осындай керемет сұхбат болды, керемет пікір болды. Енді жастарымыздың барлығынан сұхбат алдық. Әр қайсы сен тұр, мен атайын деп жүрген нағыз қоғам белсенділері деп айтамыз. Жалпы жастардың әр қайсының ойы әр түрлі, сансақта екен жалпы шындығына келгенде. Бірақ өздері мойындады, жалпы смартфоннан алшақ кете алмайтындарын, смартфоннан бас тарта алмайтындарын. Екі елде алшақ тұра алмайтындарын айтты. Смартфон енді үлкен кісілердің көзінше, сөзінше енді бұл қоғам дерті деп жатады. Смартфоннан тіпті апаларымыз осы смартфоннан пайдаға жеткен ешкім жоқ деп айтты. Бұны кезген жалпы жастардың құлағы естіп жатады. Бірақ енді смартфонды пайдасына жаратып жүрген жандар да жетерлік. Мысалы блогерлер деп жатырмыз, түрлі тренингтер ұйымдастырып жүрген жандар. Сонда енді қазір YouTube арналарында тамаша өздерінің парақшаларын толтырып жүрген жандар қазір сан түрлі жетістіктерге жетіп жатыр, шын айтқанда. Өздерінің жетістіктерін жетіп жатыр және өздерінің нандарын тауып жатыр, иә. Жалпы блогерлер де қазір бір блогерлікпен күн көріп жатқандар да бар ғой. Дәл солай басқа да сала иелері, SMM-дер, олар да тура солай өздерінің саласы, яғни бір смартфон арқылы өзінің күнін көріп, өзінің жаңағы тіпті дәрежесінде жоғары көтеріп жатыр. Енді дұрыс айтасыз. Екінші жағынан енді бір смартфонның қазіртан айтып жатыр, өте бағана да айтып өттік. Қазіртан Америка, Оңтүстік Корея, Жапония және Ұлыбритания мемлекеттерінде қазіртан енді сол бесігіне келіп жатқан Италияны мен Канаданы тайтуға болады. Қазір бесікке таласып келе жатқан осы мемлекеттердің барлығы енді смартфонды өндіруден әлемде осы мемлекеттер, бірақ пайдалану жағынан кейіне қалған. Өздері жасаған дүниені өздері пайдаланбайды. Мысалы енді кейбір қыздар болды, мысалы өздері тағам жасап сол тамақты өздері жемейтін, сол секілді зияндарын біліп тұрғаны мүмкін. Сол секілді дүниелері бар екен. Мысалы енді Ұлыбритания әлемде төрт орында болса, мысалы смартфон шығарудан Қазақстанда смартфонды пайдалану жағынан әлемдегі 26-қа да кірмейді екен. Бұл мысалы енді бұл жоғары көрсеткіш, және бұны өздеріне қалай тиімді пайдаланып жатыр осы мәселе болып тұр. Мысалы енді Америка бірінші орында, бірақ смартфонды қолдану жағынан ол өздері бірінші орында. Енді Қазақстан Американы қуып жету жағынан, шығару жағынан да оны қолдану жағынан Американы тұтастай қолдап жету ешқандай мемлекет жете алмас. Ал екінші орында Жапония деп жатырмыз. Жапонияда ұялы телефон шығарудан екінші орында болғанымен әлемде пайдалану жағынан 26-қа кіреді, бірақ 10-қа кірмейді. Әлемде алдыңғы мемлекеттердің қатарына енбейді. Оңтүстік Кореяда үшінші орында тұрғанмен 26 келмейді. Сол секілді бір әлемде біз түсінбейтін бір қызықты дүниелер бар осында. Деректер, дүниелер бар екен. Дұрыс айтасың, әріптес. Жалпы смартфонды пайдаланып пайдасына асырғандардан көрі оның зиянын шегіп жатқандар да аз емес шындығына келгенде. Енді пайдасын біле тұрса, сол Британияның бар, жаңағы Оңтүстік Кореяның бар, өздері алдыңғы шепте тұрар еді ғой дегенде бір ойлар бар. Бұны да бір кері қарап зияндар болуы мүмкін. Бірақ енді көбінесе бұл пайдасы, әрине қаржығына пайдасы орасаң, әрине меңгере білсеңіз. Бірақ енді денсаулықтан асқан ешқандай байлық жоқ. Сондықтан кез келген адам болса білу керек. Ал енді сол уақыттарыңызды мысалы қолөнерге жұмсаса, театрға мысалы қолөнер, сазбалшыққа барып бір сәт құмыра жасау қазіргі кезде дамып жатыр ғой. Өте ерекше барлық жастардың назарын аудартқан бір ерекше қисық-қисық болса да әйтеуір бір құмыра жасап шыққан әдемі бір дүние болды ғой. Жалпы адамның көңілін бөлетін, жалпы сондай дүниелерге барған тиімдірек болар. Әрине, бір жағынан ұялы телефоннан бас тартасыз, екіншіден мысалы біздің ата бабаларымыз аңшылық, саятшылыққа не үшін шықты? Осы мысалы өздерінің миын тынықтыру мақсатында ойларын
мысалы, ұшқыр ету мақсатында шықты. Қазақстанда енді осы, қазір ешкі көп адам ашыққа шыға бермесе де, бірақ өздерін осы қол өнерге, мысалы, өздерін уақытын бөліп, осы смартфонын басарып жатады. Ендеше осы қол өнері жайлы сіздерге де бір пайдалы сюжетті ұсына кетейік, бір әріптестеріміз дайындаған кезекте бейнематериалды бір тамашалай өтсек. Елордада 2021 жылы 57, былтыр 133 адам мемлекеттік грант алып кәсіп ашқан. Олардың арасында Галина Шенберг те бар. Галина 3 жыл бұрын экологиялық таза ойыншық жасауды қолға алған. Оның өнімдері табиғи маталар мен гипоаллергенді заттардан жасалғандықтан бала денсаулығына қауіпсіз. Создаем продукцию, реализуем ее как офлайн, так и онлайн. Бір ойыншықты шамамен 5 күнде дайындаймыз. Себебі өнімнің түріне, матасына, идеясына баса мән береміз. Бүлдіршіндердің де пікірі ескерусіз қалмайды. Мәселен, мына қонжықты тігу барысында аулаға шығып, кішкентай тұрғындардың ойын тыңдадым. Нәтижесінде бірнеше түрі әзірленді. Қайтарымсыз қаржыға өз шеберханасын ашқан Галина қазір 3 адамды жұмыспен қамтып отыр. Мұнда бір тігінші және тоқымамен айналысатын 2 шебер еңбек етеді. Месяц, наверное, около 60 игрушек дұмады. Ай сайын 60-тан аса ойыншықты кеміз. Әсіресе балабақшалардан тапсырыс көп түсет. Өйткені бұл табиғи өнім әрі ойыншықтардың тысын, тіпті киміне дейін шешіп, жуып отыруға болады. Бала аузына салса да ештең етпейді. Галинаның тауары сертификатталған. Өнімдерін Еуразиялық экономикалық одақ нарығына экспорттап жүр. Осылайша, бастапқыда 5 миллион теңгеге құрылған шеберхана қазір отандық бренд қалыптастырып үлгерді. Кезінде қызымның денсаулығына қауіпсіз ойыншығыз деп осындай өнім шығаруға кіріскен едім. Бұлардың бағасы сәл қымбаттау болғанымен жылдан жылға сұраныс көбейіп келеді. Әрі біз қазақтың оюларын бренд қылуды көздейміз. Ойыншықтардың бір жақ бүйіріне қошқар мүйіз, арқар мүйіз сияқты ою өрнектерді бейнелейтінімізде сондықтан. Мамандардың айтуынша, құрамына фенол немесе формальдегид қосылған ойыншықтар кішкентайлардың аллергиясын асқындыруы мүмкін. Ал оны ауызға салса, асқазан ауруы пайда болуы ықтимал. Сол себепті ойыншықты сатып алмас бұрын, өнімнің сапасына міндетті түрде назар аударыңыз. Иә, көріп жатырмыз, Астана қаласында нағыз қол өнердің Қазақстанда дамып келе жатқан, бірақ енді бізде білесіздер, өткен жылы Тараз әлемдік қол өнершілер қаласының қатарына енген болатын. Бізде қазір қол өнершілер орталығы бар, барып көрем деген жандардың барлығы сол жерде сан түрлі, мысалы, қолдан шыққан бұйымдардың кереметтілігін ұғына бастайды. Жалпы смартфоннан айырылудың да бір несі сол. Сондай көрме, көру, тамашалау, галерея көру деген секілді, галерея аралау. Мысалы, енді қазақстанда смартфонның арқасында адам баласы табиғатқа тамсанбайтын болып кетті мысалы. Ұялы телефонның ішінде табиғатқа тамсанып, табиғатқа тамсанбайтын. Мысалы, енді баяғы заманда... Виртуалды әлем барлығы шығып кеткен. Баяғы заманда, мысалы, тауға шығу, мысалы, көктем шыға қалса, қозы құйрық теру, мысалы, кезгеген адамы бір бақыты. Қыздар болса, сол кезде қызғалдақтар тері қандай бақыты етін. Бастарына сары, мысалы, күлдермен бастарына кәдімгідей хан қызындай тәжі жасап жатады. Бұның барлығы негізі адамның көңілгенін көтеретін дүниелер. Мысалы, енді одан кейін жас шықса егіншілік, мысалы, қарбыз. Күйбең тіршілігі, қарбыз. Мысалы, балалар қарбыз ұрлауға түсетін. Мысалы, қазақстанда ондай бала ешкім жоқ. Мысалы, әлеуметтік желіде шықты өткен жылы. Кәдімгі 30-дағы жігіттер джиппен жүрген, олар енді өздері сатып алуға да қаржы жетеді, бірақ енді балалық шақты еске алып, сол қарауылдан тағылып өтіп, сол қарбызды ұрлап, өздері бір балалық шақты бір еске алыпты сондай сәттер. Енді бұл да бір сағыныштың белгісі шығар деп ойлаймын. Қазақстанда қарап отырсақ, бұның барлығы қалып кетті бұл смартфонның арқасында. Смартфон кесірі деп айтқан дұрыс болар. Барлығы жаңа виртуалды әлемге кіреді де, оның айналасында еш нәрсе қызық болмайды. Оған тек қана телефон ішіндегі дүние қызық. Оның ішіндегі болып жатқан мәліметтер, оның ішінде айтылып жатқан дүниелер, оның жан жағындағы дүниелерден анағұрлым қызық болып тұрады. Мысалы енді кішкентай балалар
жеті шифер секілді ойында, сіздер білетін жарысы дейінді. Шикем тас секілді ойындар болған, асық ату мысалы. Өз басым, мен өз балақшамды сол ойындар ойына өстім қазіртан дейін. Қазір балалар мүлдем ол ойынды қызықсы танытпайды. Екінші ғана енді, біздің ауылда өскенден кейін, кезген баланың айырманы қол жетпейтін, қазіртанда қол жетпейтін смартфон болса балаларға, біздің кезімізде балалардың қол жетпейтін, яғни әрбір баланың бір ешегі болса екені бар ма дейтінбіз кәдімгі соны қамыттап соңына мініп жүріп бір бірімізден кішкентай балаға көкпар тартып кәдімгі өз басым сол 6 жасыма 10 жасыма дейін өзімді бір қодығым болса екен соны өсірсем екен соған өзім ептеп мінсе екен деген арманым кәдімгідей болған. Бұл қазіртанда ондай арман балалардың арманы мүлдем басқа. Иә, қазіргі балалар өйткені дамыған. Қазіргі балалардың ойлары ұшқыр. Біз ойлаған дүниелерді мүлдем олар ойламайды өзіңнен. Соншама жас кіші балаларында кәдімгі үлкен адамдардың әңгімесін айтып, мен деп тұрып айтқан кезде. Көрсең, біз 5-ші сыныбымызда рогатканы қалай жасау керек деп ойланып жүргенде, 5-ші сыныптың балалары қазір робот құрастырып жүр. Отанды қорғайтын робот жасайын деп жүр. Енді ұшқырлығын осыдан ақ байқауға болатын шығар. Бірақ енді үйренем деген адамға әр уақытта ешқандай дүние кеш емес. Соның бірі 49 жастағы ағамыз бар екен. 49-ға келсе де Қазақстанда жоғары оқу орнын оқып жатыр екен. Енді сол кісіні бір көріп алсақ, барлығымызға бір білім құштар жандардың барлығына сол кісі бір мотивация болсын дегіміз келеді. Неше бірге тапсырдыңыз? Мен ентіні 32 жылдан кейін мектеп бітіргеннен кейін тапсырып тұрмын. 91 жылы бітірген біліммен ортадан жоғары балл алып. Ақтөбелік Нұрбай Мацалаев 49 жасында ұбт тапсырып, жоғары оқу орнына түскен. Ол оқимын деген жан үшін ешқашанда кеш емес дейді. Ертең деп жүргенде осы жылы херед ұбт ашылады деп жолдасымнан естідім. Сосын бірден тапсыруға шешім қабылдадым, сол апрель айында естідім. Содан ағылшын курсына жазылдым. Сол апыл-құпыл сол бір-екі ай жаттығып ЕНТ-ті тапсырдым, одан екі рет өттім. Ағылшын тілінен сол 3-4 рет тапсырып өтіп, қабылданып, өзім сенген жоқпын, түсіп кеткен. Кейіпкеріміз 1998 жылы мұнай-газ бұрғылау мамандығы бойынша Атырау политехникалық колледжін тәмәмдаған. Кейін жоғары оқу орнына түсуге мүмкіндігі болмапты. Араға 25 жыл салып, биыл Ақтөбедегі Хериот Уат шетелдік университетінің филиалына компьютерлік инженерия мамандығына грантпен оқуға түседі. Нұрбайдың жеке автошеберханасы бар. Ол құрал саймандармен жұмыс істегенде ағылшын тіліндегі терминдерді қазақшаға аударып жүріпті. Сондықтан ағылшыннан тілдік емтихан тапсыру қиындық туғызбаған. Көп түсінген жоқ. Не қандай мақсатпен оқуға түсіп жатсың деп. Не керегі бар елуге келгенде оқып деген сияқты. Бір-екі құрдастарым олар қуана қарсы алып құттықтаватыр кейбіреулері. Түсінбестік танытты, енді қарсы ештеңе айтқан жоқ та, бірақ жаңағындай сұрақтары көп болды. Оқуға түскеннен кейін сабақ басталғаннан кейін жас балдардың көбі бірен саран болмаса көбі құптады. Группаластарымның бәрі аға деп шауып жүреді. Мен де оларға өзімнің інілерімді қараймын, білген жерімді айтамын, олар менің білмейтін жерімді айтады. Ұлыбританияның университетін таңдауына шетелдік оқу тәжірибесіне деген қызығушылығы да әсер еткен. Зайыбы да жарының бұл ұйғарымына қолдау білдірген. Нұрбайдың екі ұлы бір қызы бар. Оқу мен жұмысты бірге алып жүру оңай болмаса да бәріне үлгереді. Қолы қалт еткенде кітапханаға барады. Оның пікірінше білім алу заман талабы. Ең бастысы ниет болса жас шамасы кедергі емес. Ал енді көріп отырсыздар, 49 жастағы ағамыз кәдімгі қатардағы студенттер атанып, білім жинап, мысалы енді оқу бітіргеннен кейін 18 жыл. Сонша жыл бос жүрген. Бос жүрген енді. Одан кейін енді кеше болса да білім жинап, дипломды қолға алып. Ешнәрсе кеше емес екен, не дәлел болып тұр ғой енді бұл азамат. Бұл сөздің мағынасын Назира қатты ұнады деген ойдамыз. Ал енді құрметті көрермендер, енді смартфоннан бас тарту күні деп жатырмыз. Көріп жатсыздар. Біріншіден бүгін қонақтар келді, ешқайсы бір бас тартамыз деп айтқан жоқ. Айтқан жоқ. Тіпті бір күніміз қиямыз деп те айтқан жоқ.
Жалпы айттым о жаңа барлығы смартфоннан бас тарта алмайтынын, мүлдем бас тарта алмайтынын мойындады деп. Оны Назира да айтты, оны мен де айттым. Енді араларыңызда сіздерден болса, шалыңыздар әлі кеш емес. Сондықтан да смартфоннан бас тарту бұл Қазақстанда өте қиын дүние болып кетті. Енді байлықтан бас тартқаннан гөрі қазір смартфоннан бас тарту өте қиын заман болып қалды негізінде. Сондықтан да қоңырау шалыңыздар, пікір білдіріңіздер, әлі де болса сіздерде мүмкіндік бар. Құрметті көрермендер, енді сонымен қатар Қазақстанда көптеген мағлұматтарды айтып жатырмыз. Бұл адамзат баласының бір өркендеу шегі қазір болып жатыр деген ғалымдардың да сөзі әрине жасырын емес. Қазақстанда смартфондар сан түрлі пікірлермен дамып жатыр. Мысалы, Қазақстанда болашақта кәдімгі адамның көзімен бірдей көрсететін камералар ойлап табу жоспарда бар екен. Өзі бір ерекше естіледі екен, мен өзіңізден алғаш естіп отырмын. Иә, адамның көзі қалай көреді, сол секілді көрсететін камералар болашақта ойлап табылмақ ойда. Бұл да бір қызық дүние. Сонда дегенде линза смартфондар болашақта. Енді ОБТ-ға кіретін жастарға бұл енді той болатын шығар ол шыққан күні. Мысалы, көзіңізге тағып аласыз, көзіңізден жыбылтық тартып, болмаса бүйтіп көзіңізді былғару арқылы мимикалармен смартфонды басқара бересіз. Құлақ қабы іште мүлдем смартфон бар екенін көрінбейді сізге. Және 3D нұсқада сіз оның емін еркін көз алдыңызда толықтай емін кере білесіз. Және басқа да тіршіліктерді көріп, сіз смартфонда игеруге қабілеттіңіз жетеді екен. Жалпы жаңа өзіңіз айта кеттіңіз ғой, ОБТ-ға кіретін жастарға деп. Бірақ ол ішінде оған қарсы дүниелер ойлап табылатыны анық. Иә, кез келген нәрсенің плюсі мен минусы қатар жүреді. Сондықтан да кейбір заттар бақпенен, жалпы өмірде бақпенен байлық шын айтқан кезде бір-біріне қарсы дұшман деп жатады. Несе, кейбірде бақпенен сор болып бір-біріне қатар жабыстырады деп. Сондықтан да кейбір дүниелерде осындай тұстар бар. Ал енді құрметті көрермендер, біз сіздермен қоштаспаймыз. Жағымды, жақсы күндерде жолыққанша дейміз. Иә, құрметті көрермен, 2 сағаттық эфиріміз осымен тәмам. Келесі кездескенше сау болыңыздар.